Қалдарыңыз қалай көрермен? Демалыс ойдағыдай өтті ме? Әдеттегідей тікелей эфирде бақытты ел бағдарламасы. Я Мақпал ханым, демалыс қалай өтті демекші? Жұма күні Айнұр ханым еттен әзірлеген тағам бар емес па? Сол тағам, иә, орама кәдімгідей әлеуметтік желіні жалып алыпты. Мәселен, бақытты ел инстаграм парақшасын көріп отырсам, қыздар бақытты ел асхана деген хэштегпен өздерінің суреттерін салып қойыпты. Қандай тамаша, қуанарлық бір жағдай болып тұр. Иә, шындығында қарасам, ет орамасы ғой, бұл енді өте оңай тағам. Біз тек қана кішкене бір ұсыныс тастау, қыз келіншектер менен де жақсы дайындап жатқан сияқты. Бұл енді айтыскер ақын дей ма, көпшілік маған хат жазғанда жекеге өзінің мәселесін жазатын көбінесе, отбасындағы тұрмыс тіршілік, қаражат жетіспеушілік деген сияқты. Қазір маған келетін хаттардың бәрін ашып қалсақ, тамақтың суреті шығады. Парақшам сондай бір берекелі болып келе жатыр. Лайым қазақтың әр шаңырағынан, әр дастарханынан береке кетпесін деген тілек айтқым келеді енді. Мен де соны байқап қалдым. Біздің мына қыз келіншектердің бәрі, біздің көрермендер сізбен жарысып, ас әзірлеп, менің тапсырмаларымды орындап, бір өте керемет белсенді болып жатыр. Жұма күнгі біз жақсылық жасау акциясында өздеріңіздің сүйіктілеріңізге хабарласыңыздар деп едім. Міне экранда қарап отырсыздар. Өздеріне келіп жатқан бүкіл смс-тар, сүйіктілерінен келіп жатқан, бауырларынан келіп жатқан менің жеке парақшама, біздің бақытты ел бағдарламасының парақшасына көп деп жіберіп жатыр екен. Ал енді бүгінгі құралайдың құпиясы айдарында махаббат жасқа қарай ма деген тақырыпты талқылайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Алдағы бір жарым сағатта өте тамаша ой, пікір, керемет ас бәрін көрсетуге сіздермен бірге боламыз. Ал енді бүгін маған көбінесе келетін хаттардың ең бірінші рахмет айтатын қыздар, бізде мен үнемі айтамын ғой, қазақтың қыздарында бір екі ақ сұрақ бар, қазір үшеу тіпті, қалай ырықтаймыз, не киеміз, кешке не тамақ жасаймыз. Сіздің тағамызбен арықтай алмаймыз енді, Айнұр ханым. Бірақ біз бүгін арықтауға тікелей қатысы бар, жеңіл тағам жасаймыз. Бүгін Айнұр ханым не тамақ жасайды екен деп мені тағатсыздана күтіп отырған қыз келіншектерге құлаққа қағыз, тоңазытқыштан мұздатқышқа қатып қалған қалып кеткен тауық еті болса алып жібере беріңіздер. Бүгін ерекше диеталық пайдалы дәмді тағам жасайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Тамаша. Шынымен де қыздар, негізі диета демекші, біз демалыс күндері тағамның барлығын жейміз. Асқазанымызды создырамыз да. Демалыс күндері емес, біз күнде жейміз. Иә, сіздің астарыңызды жеп. Негізі демалыс күндері бір әсіресе барлығын жейміз. Дұрыс па? Асқазанымыз созамыз, ауырдым деп жылаймыз. Бізге келетін менің кейіпкерім бүгін 113 келіден 61 келіге дейін өз үй жағдайында арықтапты. Қымбатты қыз келіншектер, экранға жақындай түсіңіздер, дұрыс тамақтанудың жолдарын бізге Назгүл ханым жақсылап тұрып түсіндіріп айтып береді. Бізбен бірге болыңыздар. Айсұлу ханым, іздегенге сұраған деген сенің кейіпкерің нағыз маған керек екен. Өйткені артық салмақтан арылғысы келіп жүрген адамдардың бірі менмін. Сондықтан бүгінгі бағдарлама барысында кейіпкеріңмен жолығып, ол маған қалай артық салмақтан арылатынын түсіндіріп берсе, болады ма? Болады әрине. Ол кісі барлық қыз келіншектердің енді қуанышына, өміріне қуаныш сыйлап жүр, сізге де сыйлайды, сізге де көмектеседі. Біздің негізі бүгінгі тақырыбымыз бір бірімен байланысып тұрған сияқты, құралайдың құпиясы айдарынан психологиялық шабыт алған күнімен маған келіп дәмді тамақ жесе, саған келіп асқазанын емдеп Мақпалға барып арықтауға бүгін тікелей байланысып жатқан сияқты. Бізбен үнемі бірге болыңыздар. Сетекші, ендеше бейнематериалға назар аударайық, бірге тамашалайық. Жоқ жоқ, менің кейіпкерімді таныстырып өтсем, менің бүгінгі кейіпкерім 3 жыл төсекке таңылып жатса да, сколиоз ауруын, 4-ші дәрежелі сколиоз ауруын жеңген 18 жасар Құралай деген бойжеткен бағдарламада Мақпалдың мекенінің қонағы болады. Тамаша. Мәссаған. Арна қосыл болсын, қыздар. Қымбатты көрермендер, тікелей эфирдеміз. Айнұр ханым. Біз енді асханамызды бастаймыз. Енді қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса, демекші маған өзіме көрерменнің бәрі мені күтіп отыратын сияқты болып тұрады. Өзім бүкіл маңызымды, махаббатымды осы тағамға салғым келеді. Қыздар түсінбей қалмаса екен деп қиналыңқырап жатамын. Сондықтан уақытымды көп созбай, бірден мен тамақ жасауға бастайға кірсек, бүгінгі менің қонағым тағы да бір әмбебап аспаз, сегіз қырлы бір сырлы қазақтың жігіті Бағдат деген, бой десе бойы бар, ой десе ойы бар, нағыз қазақ азаматы бүгін менің асханама келіп тағам әзірлік көрсетпекші. Бағдат, студияға қош келдіңіз, келіңіз, сізді күтіп отырмыз.
Қош келдіңіз, келіңіз. Сіздің түрәлпетіңізге қарасақ, аспызға түк ұқсамайсыз. Бүгін біз не тамақ жасаймыз, соны айтып өтейік. Бүгін біз сіздермен дайындайтын тағамымыз тауық кеуде етінен ыстық тағам жасаймыз. Одан кейін тауықтың төс етінен, иә? Иә, тауықтың төс етінен. Одан кейін тауықтың етінен салат тағам жасаймыз. Яғни екі тамақ жасаймыз бүгін. Әрі ыстық тамақ, әрі салат жасаймыз, иә? Бізге бірінші ыстық тамақты бастайық, соған не қажет екен сіз айтып өтсеңіз болады. Ыстық тағамға ма? Ыстық тағамға бізге қажетті тағамдар. Тауықтың кеуде еті, тіл, піскен тіл, сиырдың тілі, яғни саңырау құлақ. Пісіп тұрған тіл, иә? Иә, пісіп тұрған тіл, себебі етті өздеріңіз білесіздер, ұзақ піседі, бір жарым сағаттай піседі. Одан кейін ірімшік. Материалы ірімшігі. Тауықтың төс еті ірімшік, тағы да тең ірімшік, саңырау құлақ, қазанақ. Осылардың арқасында біз ерекше ыстық тағам істейміз. Ал маған не бұйырасыз, мен неден бастайын? Сізге мынаны үкіштен өткізем ғой деймін. Үкіштен өткізе беру керек. Жақсы, мен қазір үкішті тауып алайын. Сіз әңгімеңіз айта беріңіз, сіз аспаз болып жұмыс жасайсыз ба жоғарыда? Иә, мен жұмыс жасаймын, аспаз болып істеп жүргеніне 10 шақты жылдай болды. Қай жерде жұмыс жасайсыз? Z1 дейтін мейрамханада істеймін. Мейрамханада жұмыс жасайсыз, иә? Сіздің өзіңіздің аспаздық авторлық деп атады ғой, авторлық тағамыңыз бар ма? Иә, бар, бірнеше тағамдар бар, ондай авторлық тағамдарым. Күш болмаса, оны майдалап турауға болады, иә? Мен күш негізі бар еді, таппай тұрмын, турай берейін, иә? Сіз мына қолғаптарымызда студия өткен сайын, уақыт өткен сайын түрленіп, дамып, қалыңдап, неше түрлі түскен қалашатыр. Қалташа жасап аламыз. Қалташа жасап аламыз, иә? Мына анықтап көрсетсеңіздер, оператор. Қалташа істейміз осылай. Сосын оны не істейміз ары қарай? Бұл ыстық тағам ғой бізде, иә? Бұл духовкада пісетін тағам ба, жоқ плитада ма? Духовкада пісет. Ыстық пеште пісет, иә? Ыстық пеште қосып қояйық, оған дейін қызай берсін. Ыстық пешті қанша градусқа қоямыз? Ыстық пешті 180 немесе 200 градусқа қоямыз. Пешті қосып жіберейік плитаны. Ортасындағын қосып жіберсеңіз. Жалпы Бағдат, көбінесе диета ұстаған жағдайда, ауыр науқасқа шалдыққан жағдайда тағамдар, ішек құрылыстарын, асқазан құрылыстарын тазалау керек деген жағдайда бізде тауық етін ұсынып жатады. Соның себебі неден, не ойлайсың? Тауық еті белок деп жатамыз ғой. Ақуыз, иә? Ақуызға өте мол, 90%, 90%-дан құрайды. Сондықтан ақуызы көп тағамдар адамның ағзасына өте пайдалы болады. Сіз асханада, мейрамханада істеймін дедіңіз, иә? Иә, мейрамханада істеймін. Тауықтың етіне сұраныс өте көп пе? Тауықтың етіне, иә, сұраныс өте көп. Өте көп, иә? Мен оған дейін негізі диетолог болып та жұмыс жасаған негізі. Мәссаған, сіз бізге ең ауадай қажет мамандық, бізге көбінесе сұрақтар осы бойынша келеді. Сондай жерлерге, сондай бір әдейі тамақтар істеп жүргенмін мен. Осы Бағдат сізге бір сұрақ қоя берейін, мысал үшін көбінесе арықтағысы келген қыздарға біз күріш же деп айтып жатады. Күрішіміз, одан да басқа көп тағамдар бар. Мен ойымша күріштен салмақ қосылатын сияқты. Күріштен жоқ, салмақ қосылмайды, тек қана күрішті суға пісірсеңіз. Палау ғып жесе қалай болады? Палау деген ол майға қуырылады, ішіне тұз қосылады, ет қосылады. Етті де жеуге болады, тек қана суға піскен түрін. Суға піскен түрін, тауықтың етінде, мысалы, тілді де жеуге де болады. Осы тауықтың еті туралы бізде бір видео ақпарат бар екен, соған бір назар аударып алайық.
Тауық еті май мен тұздықты бойына өте баяу сіңіреді. Бұл процесті тездету үшін тауықты қайнатпас бұрын қысқа толқынды пешке 3-4 минутқа қыздырып алыңыз. Сосын суға тұз қоспай қайнатыңыз. Өйткені тұз етті қатты әрі нығыз етіп тастайды. Тағы бір ақпарат, тауық етін сарымсақпен емес, пиязбен маринаттаған дұрыс. Және тауығыңыз тез әрі жұмсақ піссін десеңіз, инемен бірнеше жерінен тесіңіз. Сонда ет қатты болмайды. Міне, мен моцарелла ірімшігін ұсақтап турадым. Үйде өккіш болатын болса, қыздар өккіштен өткізген әрі уақыты да өнімдейді, әрі менің ойымша біркелкі ұсақталынатын сияқты, иә? Но жете ме бізге, жетпейді ме? Жетіп қалады, иә? Жақсы. Біз тілді не істейміз? Тілді піскен тілді осылай жұқалап кесіп аламыз. Мына жаңа істеген қалташаның ортасынан салуға. Ортасына тілді саламыз, иә? Тілді саламыз, қуырамыз. Тіл диеталық тағамға жатады ма? Тіл диеталық тағамға жатады, иә. Бізге байланысқан көрермен бар екен. Құлағымыз сізде, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Бұл өте актуалды сұрақ қазіргі біздің қоғамдағы. Естідіңіз, иә? Арықтау үшін не жесем болады, қалай тамақтасам болады дейді? Арықтау үшін күніне 4-5 мезгіл тамақ жеу керек. 4-5 мезгіл? Біз көп мүлде тамақ жемейміз ғой, олай емес екен ғой. Иә, 4-5 мезгіл жейміз, бірақ бұл өте ауыр тамақтар емес. Яғни таңғы асқа сүтті тағам жесеңіздер болады, сүтті тағамды түске дейін жеу керек. Себебі адамның ағзасы түске дейін жақсы жұмыс жасайды, сол уақытта сіңіріп алады тағамдарды. Сіңіріп алады, иә? Түстен кейін, мысалы, таңертең 9-да тұратын болсаңыз, 9-да тұрасыз, потқа жеп алсаңыз болады. Одан кейін түскі асқа дейін 1 сағат қалған кезде салат деп жатамыз, перекус деп жатамыз, салаттармен, қияр болсын, пасқа да көкөністерден бір салат, жеңіл салат жасап, майсыз, тұзсыз, тек қана өзін жеп алу керек. Одан кейін түскі аста бірінші тағам жеу керек, яғни сорпа. Жалпы таңғасқа қандай тағам жесең де семірмейсің деген рас па осы? Таңғасқа тойып жеу керек емес, себебі адам тойып жесе қарнын соз жібереді. Сондықтан қарын созылғаннан кейін тағам ағзаға қажет етіп тұрады. Ал жалпы жаңа айтып қалдыңыз, қарынды тойып жемеу керек деп, иә? Бізді құртатын несі, біздің көзіміз тойса да қарнымыз тойса да көзіміз тоймайды. Ол негізі дұрыс емес. Дұрыс емес екенін білеміз енді, бірақ. Жалпы күніне 5 мезгіл тамақ жеу керек. Мысалы, спортсмендердің өздері күніне 5 мезгіл тамақ жейді. Ұсақ, аз көлемде, бірақ 5 мезгіл. Мысалы, түстің уақытында 100 граммдық сорпа ішеді, одан 1-2 сағаттан кейін бір салат жейді, одан 1-2 сағаттан кейін суға піскен тауықтың етін жейді. Мен жақында бір психологтың осы тағам туралы бір айтқанын естіп қалдымды. Сол кезде бізде, жалпы бізде айтамызды, темекін тастау өте қиын, тастай алмай жүрмін деп, болмаса спиртті ішімдіктер, арақты қоя алмаймын, қанша жыл қанша ниет еттім, емделдім, бірақ қоя алмаймын деп айтып жатады, иә? Сонда жаңағы психолог айтады, арақты да темекіні де қою түк емес дейді, сен мықты болсаң нан мен етті қойып көр деп айтып жатады. Шындығында да бұл өте ауыр негіз үйреніп қалған адамға, иә? Сондықтан да мәселенің бәрі бүкіл семіздік те осыдан шығады. Сосын адамның артық салмағы болғаннан кейін оның мінезі де ашушаң болады, иә? Өзіне көңілі толмай тұрады, қалаған сүйікті киімін кие алмай, солай қиналыңқырап тұрады. Бұның бәрін айтып жатқан себебім, біз бүгін сол арықтау тақырыбын өрбітеміз қазір бүкіл бағдарлама барысында. Көрермендеріміз көп деген осы тақырыпқа қатысты қажетті жауаптарын ала алады деп ойлаймын. Біз қуырып алдық, иә? Иә, жақсылап. Біз тұз септік, бұрыш септік. Тұз бен бұрыш септік. Тауықтың төсетінің ортасына біз тілді салдық. Енді соны бір қасық қана кішкене ғана майға қуырып алып жатырмыз. Қуырып аламыз. Саңырау құлақты не істейміз? Тұрайын ба? Саңырау құлақты тұздық істейміз. Тұздыққа, иә? Тұздыққа, иә. Соңынан. Енді одан кейін біз қазір салат жасауымыз керек. Салат жасау үшін не істейін? Салат жапырақтарын бүйтіп жырта берсеңіз болады. Қалай жырта берейін?
жыртқанды жыртып тастаймыз ғой, жақсы жыртып. Бұл жағын жақсы мен келген біз. Негізі мына салат жапырақтарын пышақпен турауға болмайды, себебі өзінің ішінде шырындары болады, витамин деп айтып жатамыз. Қалай жыртайын бұны? Қарсы көрсетсеңіз. Ортасынан бір бөлесі, осындай үлкен емес. Бұлай, иә? Бөлшекке бөліп. Мына не деген жақсы, мына кішкентай балаларға беріп қойсаңыз да жақсы, мынаны бүйтіп жыртып отырады. Бұл салаттың аты қандай? Бұл салаттың аты, негізі жалпы бұл салатты өзім ойлап шығарғанмын негізі. Авторлық өзіңіздің салатыңыз, иә? Негізі бұл салатты тауық етімен де істесе де болады, жылқы етімен жасаса да болады, немесе тауықтың печень деп жатамыз ғой. Бауырынан, иә? Бауырынан істеп жатамыз. Бауырмен. Негізі бауырмен істелген өте дәмдірек болады. Дәмдірек болады, иә? Бүгінгі біздің құралайдың құпиясы айдарында қазір махаббат жасқа қарай ма деген тақырып өрбейін деп тұр Бағдат. Бірінші сұрағымды қояйын, біздің көптеген қыз келіншектер көреді енді мені көбінесе. Бәрін толғантып отырған осы сұрақ шығар деп ойлаймын, басыңыз бос па деген сұрақ. Yep. Басыңыз бос. Міне қыздар жігіттер, жасыңыз қаншада? 25-те. 25-тегі міне тамақты жақсы дайындайтын, көрікті, сымбатты ер азаматта деген ойларыңыз болатын болса қыздар, құлақтарыңызға алтын сырға, біздің бағдарламаны үзбей көрсеңіздер, тамақ дайындайтын жалпы бес аспап жігіттер өте көп келеді бізге. Бағдат, мен бір сұрақ қоя кетейін де, мысалы үшін біз осы салат деген тақырыпты айтайын, мен өзімен дастархан жағына бейімін де, жақсы көремін, асхананы жақсы көремін. Мынаны жұрт тастан тағы да қосайын ба? Жете ме? Кішкене қосыңыз. Айтайын дегенім, біз көбінесе салаттың түрі өте көп. Салатты үйренеміз, жасаймыз, бірақ көбінесе желінбей қалады. Қонақтар кеткен кезде салаттың бәрі қалып кетіп жатады. Айналып келіп жаңағы өзіміздің ет салатымыз ғой, оливьені жасаймыз, иә? Сол желінеді, қалғанның бәрі қалып кете береді. Мынау біздің жасап жатқан салатымыз желінетін салат па? Жоқ, бұл диеталық. Диеталық тағам. Диеталық тағам салат қаражатқа болады. Енді қазір соңғы уақытта адамдардың бастысының көбісінің проблемасы диета деп жатсыз, өзіңіз бәрі семіздік артып қалмақ, иә? Тамақ жемеймін, диетадамын деп шығып жатады. Сондықтан диетадамын, тамақ жемеймін деп барып отырамыз басында, аяқ жағында бәрі қалады ғой жайына. Сол соған байланысты осы тағамдар өте пайдалы. Мысалы артық салмаққа қоспауға осы тағамдар пайдасын тигізеді. Жалпы осы салат жапырағы бізге қай жақтан келеді? Салат жапырағы негізі бұл біздің өңірде өседі, одан басқа жаңа руколы деп жатамыз ғой, руколы дейтіндер, олар Израиль елдерінен әкеледі. Мысалы біздің мейрамханаға пісіріп алған тауықтың етін біз духовкаға саламыз, иә? Қателеспесем, жақсылап қуырамыз қазір. Жақсылап қуырып аламыз, қып-қызыл қылып қуырамыз. Сосын духовкаға ешқандай май жағып сала саламыз ба? Жоқ, бірдеңе май жақпаймыз, үстіне ірімшікті сеуіп духовкаға қоямыз, иә? Бұл асқазанға жеңіл ме, ауыр тие ме? Жоқ, бұл енді түскі ас уақытына осы тағам жесеңіз болады, бірақ жиі емес, аптасына бір екі рет жеп тұрсаңыздар болады. Себебі бұндай тағам адам ағзасына кішкене салмақ қосуға әсерін тигізеді, себебі бұл калориялық тағам, иә? Қуырылады, ірімшік бар бұл жерде, иә. Бұны басқаша түрде пісірсе де болады, суға пісіріп, мысалы сосын духовкаға салса да болады ірімшіктермен. Мен бұны айтып отырған себебім, бүгін Бағдат, біздің студияда бүгін асқазан тақырыбын қозғалмақшы, асқазанға қай тағам ауыр, қай тағам жеңіл түседі, жалпы асқазанды біз қаншалықты сақтай аламыз, қаншалықты күтіп жүрміз деген сияқты сұрақтардың жауабын. Негізі мен осы тақырып бойынша жұмыс жасағам, жаңа айтып өткенде жұмыс жасағансыз, иә? Ауруханада жаңа гастрит деп жатады, мысалы үшін сондай аурумен шалдыққан кісілерге мен тамақ әзірлегенмін. Түсінікті. Тағамды негізі өзінің уақытысымен жеп тұру керек. Біздер көбісі тағам негізі бүкіл аурудың бәрі тамақтан басталады ғой негізі. Ауру астан дейді, иә, қазақта. Кешке саламыз осылай. Бізде тура осы тақырыпты енді біз арнайы мамандардың сараптауында жаппай тұрады үстіне. Мынаны көрсетсеңіздер болады ма? Қызанақ саламыз. Үстіне қызанақ қойып жатырмыз. Қызанақ қоямыз. Майда сепкен жоқпыз, құр өзін қоя салдық қызанақты. Ірімшікті қай кезде саламыз? Ірімшікті енді саламыз қазір. Енді саламыз. Енді саламыз. Иә. Барлығы бар екен. Ең бастысы көңіл күйді реттеп тұратын дәрумен бар. Естімедіңіз осы жайлы? Тауықта бәрі бар десеңізші. Тауықта бәрі бар дейсің. Тауықта барлығы бар. Шынымен де диета ұстаған жандардың барлығына көмектеседі деп ойдамыз, сондай ойдамыз.
пайдасы зор негізі, е? Міне біз жақсылап көрсетіп жіберейік, міне көрсетсеңіз болады, көрсетіп жатыр, е? Тауықтың төсетінің ішіне біз тіл салдық, бетіне қуырып алдық та, бетіне қызанақ қойдық, оның бетіне ірімшік қойып жатырмыз. Бұл өте тойымды, балаларға бір балаларды сүйсініп жейтін тағам сияқты, е? 180 градусқа қанша минутқа қоямыз? 10 минутқа қоямыз. 10 минутқа қойып аламыз. Енді салатымызды істейміз. Салатымызға да бізге де ыдыс керек, оны табан жайлап қыздырайық. Салат үшін біз қазір салат жапырағын жыртып қойдық. Салат жапырағын жыртып қойдық, оған қызанақ. Ондай кішкентай қызанақты ортасынан бөліп, төртке бөліп саламыз. Сосын тағы не қосамыз? Оған содан кейін тауық етін қосамыз. Сақтап, оны қуырып аламыз, не істейміз? Бұны, иә, қуырамыз. Тауық етін сақтап тұрап, қуырамыз. Кілегей. Қанша пайыз кілегей? 30 пайыз кілегей. 30 пайыз кілегеймен тұздық істейміз, иә? Тұздық қуанып, ол тауық етін сол тұздықта пісіреміз. Қымбатты көрермендер, бағдарлама енді қызып келе жатыр, арнадан алыстамаңыздар. Қазір жарнама. Қыздар, біз әр бағдарлама сайын жақсылық жасау акциясын тілге тиек етіп отырамыз да үнемі. Бүгін мен сендерге бір ұсыныс айтпақшымын. Біз бүгін жақсылық жасау акциясының аясында өзіміз ренжіген, болмаса бізді ренжіткен, өкпелеген жандарға хабарласып, кешірім сұрап, көңіл күйін біліп қойсақ, қалай қарайсыңдар қыздар? Жалпы қамшының сабындай қысқа ғұмырда өкпе, реніш деген ол ауыр жүк емес пе, Құралай ханым? Дұрыс айтасың Мақпал, бірақ енді ол айтуға оңай негізі, барда телефон шала сал, барда кешірім сұрай сал деп айтуға. Мен негізі өзім, мысалы өзімнің жеке тәжірибемде, мен ауыр деген сөздің түбірін қарасақ, мына қазақтың ауыр деген сөзді. Мына бір екі адам араласқан кезде, екі адам бір-біріне ренжіген кезде бір ауыртпалық пайда болатын сияқты. Сол ауыртпалық кім кешірмеді, сол адамда қалып қалатын сияқты. Ол мүмкін артық салмақ, ауыр жүк, ауыр өкпе, ауру, негізі аурудың басы да мына өкпе реніштен болады деп жатады психологтардың бәрі. Сондықтан егер де сіз бір адамға ренжіп, өкпелеп, ол кісіге кешірмей қалсаңыз, бүкіл ауыртпалық сізде қалама деп ойлаймын. Сондықтан әрдайым кешірім сұрап жүруге өзімде тырысам, сіздерден де соны сұраймын. Шынымен де Құралай ханым, психолог мамандар адамның жүрегінде қаншалықты өкпе реніш болса дейді, соншалықты күш артық салмақ жинайды екен. Сондықтан бір-бірімізге ренжімей, жақсы, жылы-жылы сөздерді айтып жүрек. Ал енді Айсұлудың айнасына келсек, маған бүгін келетін Назгүл ханым ешкімге ренжімейді екен. Әрдайым көңілді болып жүреді екен. Әрдайым күліп жүреді екен. Сенде артық салмақ деген сай, мен қайта-қайта ішім қылып ете қалады. Шынымен де өз тарапымнан ешкімге ренжімеймін. Елдің бәрін жақсы көремін, өкпелемеймін, бірақ бұл артық салмақтың қайдан пайда болған. Назгүл ханымнан сұрап көреміз қазір. Тамаша, ендеше бейнематериалға назар салайық. Өмір бойы артық салмақпен күресіп келген Назгүл Бейсенбаева, өздеріңіз көріп отырғандай, қазір адам танымастай өзгерген. Осыдан 2 жыл бұрын оның салмағы 113 келі болатын, қазір ол небәрі 58 келі. Өз болмысына көңілі толмаған Назгүл көп жылдар бойы ешкімен араласпады, достарының мазақ сөздерін көтерді. Бірақ үшінші сәбиін дүниеге әкелген соң, ол өз-өзін қолына алып, бойындағы қорқынышын жеңе білді. Осылайша 8 айда 40 келіге жуық артық салмақ тастап үлгерген Назгүл бүгінде осы проблемамен бетпе-бет келген адамдарға қол ұшын созып жүрген диетолог. Ендеше қымбатты көрермен, өз мақсатына жете білген біздің кейіпкерімізді студиямызға шақырайық, Назгүл Бейсенбаева. Назгүл ханым, келіңіз. Назгүл ханым, қош келдіңіз. Қандай әкпәдемісіз? 113 келіден, не Мақпал ханым? 61 келге дейін арттаға. Тамаша, түрлетіңіз. Отырыңыз, Назгүл ханым. Жайғасыңыз. Келіңіз, мұнда отырасыз ба? Қайда отырасыз? Отырайын.
Назгүл ханым, қазір біздің бағдарламамызды көріп отырған қыз келіншектерге бір үміт сәулесін жаққандайсыз да. Сізді көріп отырған артық салмақпен күресіп жүрген қаншама қыз келіншектердің мотивация бересіз деп ойлаймын. Сондықтан жалпы әңгімені ариден бастасақ, сіз 113 келіге қалай жеттіңіз және арықтаймын деген шешімді қалай қабылдадыңыз? Бұл енді басынан бастайтын болсақ, енді біз әйел адам, бәріне бейінбіз, толықтыққа бейім адамдарымыз. Сондықтан мен бала кезімнен өзім толықпын, соған бейіммін. Енді мен тұрмысқа шыққаннан кейін бірден толып кеттім, 90 кило болып кеткен. Содан жүрегім... Тұрмысқа шыққанға дейін қанша келі болдыңыз? Оған дейін 70 килодай болып жүрдім. Өзімнің жаңағы генім сондай, қанымыз сондай, өзіміз іріміз. Енді содан кейін жайлап-жайлап толықсай бердім, бірінші балада 90 кило, екінші балада 100 кило, үшінші балаға келгенде 113 килоға дейін жеттім. Үш баланда. Содан кейін өзімде бір комплекс пайда болып, мен неге олай жүруім керек, мен неге өзімнің сүйікті киімдерімді кимеймін, мен сондай неге әдемі болып жүрмеймін, жасыма неге сай болмаймын деген, менде бір мотивация оянды ішімде. Сөйтіп жүрдім, жүрдім, бірақ мен ешбір андай диетаға отырып көрмеппін. Соған дейін. Мотивацияны қалай алдыңыз? Мотивацияны... Кім сыйлады мотивацияны? Мен күннен күнге жаңағы арық, әдемі, сымбатты келіншектерді көрген сайын өзімде үміт оты жана бастады. Содан кейін Инстаграм желісінен парақшалардан қарап бастадым, адамдардың қалай арықтауға болатынын барлығын 4 ай жүрдім де, ол кезде кішкентайым 4 айға жеткеннен кейін болды мен бастауым керек. Дұрыс тамақтануым керек, мен артық істеме. Яғни сымала емізетін келіншектер бізге көп хабарласты да артықтауға бола ма деп? Оларға да болады дейсіз. Ешқандай зияны жоқ, қазіргі уақытта Аллаға шүкір, қызым екіден кетті. 4 айынан бастап осы дұрыс тамақтануға көштім. Емізіп отырып арықтай бастадыңыз сонда? Емізіп отырып арықтай бастадым. Басында әрине қорқыныш болады, мен емізем, балаға зиян тиеді, сүт деген сияқты. Бірақ оның бәрі өткен жағдай, оның бәрі сылтау. Оның бәріне, мысалға, мақсат қойсаң жетуге болады бар. Ең бастысы адам өз-өзін сүйе білу керек. Нәтижеге қалай қолыңыз жеткіздіңіз, қаншалықты тез? Қаншалықты тез болған кезде мен сол сәуір айынан бастадым. 4 айынан қызымның өзімде мынандай мақсат болып, мен қызым бірге толғанша, мен әдемі болып, арық болып тұрым керек деп. Сөйтіп 100 килодан бастадым да, қызымның туған күнінде 58 килоға жеттім. 8 айда мен 40 килоның үстінде жаңа салмақты тастадым. 8 айда 40 килограмм? Яғни сіз 113 килограмм болмағасыз ол кезде? Ол кезде мен 100 килодан бастадым. Дұрыс тамақтанған кезде. Оған 113 түсіріп қойғасыз? 113-ті өзі бала босанғаннан кейін өзі түсті. Қымбатты көрермен, 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз. Мүмкін сіздердің ұсыныстарыңыз, сұрақтарыңыз болса, біздің Назгүл ханымға қоюға болады. Жауап беруге әрдайым біз дайынбыз. Назгүл ханым, 113 килограмнан келіден 58 келіге арықтағаннан кейін не өзгерді? Бәрі өзгерді. Өмірінің барлығы. Өмір ғажап шығар. Өмір өте керемет екен. Мен оған дейін де ондай сезінбейтін, қазір уақытта өзімді бір бақытты жан ретінде өзімді солай сезінем, солай ұстанам. Сол кезде менде ондай мотивация, ондай сезім болған жоқ. Ол кезде мен өзімді төмен санайтынмын. Барлықтарына қарап отырып, мен қызға қарайтын. Қызығатын болдым, иә. Ал қазір мен өзімді сондай бақытты сезінем. Сондай салмақты бір адамның келесі ғой, мысалға 40 кило, 105 килодан 58-ге түсу, 47 кило барлығын санаған кезде. Қазір өзімді өте, иә, 8 айда өте жеңіл сезінем. Өзімді шапшаң тез-тез қимылдарым барлығы өте жақсы. Денсаулығым да дұрысталып, мысалға алатын болсам, денсаулығым қалпына келді барлығы. Аурулардың барлығы артта қалады екен, иә? Артта қалады. Барлығы өткінші нәрсе. Тек адам соған шыдай білу керек. Төзе білу керек. Күйеуіңіздің қарым-қатынасы өзгерді ме? Күйеуім енді бұған дейін жолдасым маған арықта деген әңгіме айтып көрмеді. Енді мүмкін көңілімді қараған болар. Бірақ арықтағаннан кейін басқаша болды. Арықтағаннан кейін өзгереді. Бәрібір қалай солай адамдар өзгереді. Көзқарасы басқаша болып, махаббаты одан сайын ояна бастайды. Мен де жолдасыма арықтайын десем, арықтамай қой осылай әдемісің деп үнемі айтатын. Иә, солай сізді басып сізге айттым. Мен марафон жариялайын деп жатырмын. Мен арықтайын десем, жарайды деп қоясыз. Мені қуыршақтай боласыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло, қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Алло. Иә, сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз. Сәлемет. Айта беріңіз. Сұрағыңыз қандай? Тыңдап тұрмыз. Алло. Сіз теледидар дыбысын кішкене бәсеңдетсеңіз, сізге сонда барлығы естіліп жатады. Алло, мен сұрағым мына Назгүл ханымға қояйын деп едім. Әрине қойыңыз. Жарайды. Иә. Назгүл ханым, мына арықтаған сіздің неңізді көріп отырмын. Соны қалай арықтауға болады, соған көмектессеңіз. Әнен көрейін,
өзіңіздің нөміріңізді мына тікелей эфирге жазсаңыз, жазып алып сізбен хабарлассақ. Иә, айта беріңіз. Нақты сұрағыңыз сол, иә, біз Назгүл ханым қалай арықтады? Осы сұраққа Назгүл ханым қазір бағдарлама барысында барлығын жетесіне жеткізіп айтып береді, иә, Назгүл ханым. Негізі қымбатты қыз-келіншектер барлық осындай сұраққа жауап әлеуметтік желіде жазылатын болады. Бақытты ел парақшасына кіріп барлығын көруге болады. Иә, Назгүл ханым, енді ең басты сұрақ, иә, Мақпал ханым, қалай арықтадыңыз? Неден бастадыңыз? Ең бірінші, айттым ғой, ең бірінші адамда цель болу керек, мақсат болу керек, соны қоя білу керек, соған жету үшін іштеңеден аянбаймын деген өзімді сезінім болу керек. Ортаға шығып жазайықшы бәрін, иә? Екінші, болады, әрине. Ең бірінші сізде мақсат болу керек. Сізде мысалға 8 мартқа дейін, нешеге жеттіңіз? Мысалы, неше килотықтағыңыз келеді? Мақпалды өзім акция жарияладым, 8 мартқа шейін арықтайым деп. Қазір енді менің бірінші 8 наурызға дейін арықтауымыз қажет. Бірінші сіз мақсат қойдыңыз осы, иә? Құрметті көрермендер, мен Мақпал Қаратайқызы 8 наурызға шейін сіздерге артық салмақтан арыламын деп уәде беремін. Марафон жариялайды Мақпал Қаратайқызы. Менімен бірге артық салмақтан арылыңыздар. Күнделікті біз әлеуметтік желідегі парақшамызда менің қалай тамақтанатынымды жазып отыра, жариялап отырамыз. Маған рационымды Назгүл ханым жасап береді. Енді екінші, сіз осындай уақытта арықтағыңыз келді, иә? Сізде уже мотивация пайда болды, сіз уже цель қойдыңыз. Екінші, бүгіннен бастағыңыз керек. Бүгін сіз уже цель бастадыңыз. Салмаққа тұрыңыз, салмағыңызды өлшеңіз. Сосын бойыңызды өлшеңіз. Екінші, арғарай уже сіз бүгіннен бастап жұмыстануыңыз керек. Бүгіннен бастап. Не істеу керек? Дәл қазірден бастауыңыз керек. Дәл қазірден бастап жұмыстануыңыз керек. Нәтижеге қадам басуыңыз керек. Иә, ендеше бастайықшы. Біз жаңағы бастаңыз, салмағыңызды өлшейміз. Салмақты өлшеп бастайық. Нелер бар ма андай өлшейтін? Бар ма? Орысша айтады ғой, здесь и сейчас деп. Жақсы, иә, қазірден бастайық. Бүгіннен бастайсыз. Күнде ертеңнен бастап. Осы сәттен. Құрметті көрермендер, менің 3 балам бар. Соны ескерсеңіздер. Менде 3 балада үлкен салмақта болған. Келіңіз. Бұл бастамасы сіздің ең бірінші шарыңыз. Ең бастысы, мен ойлаймын, дәл қазіргі бұл жерде көрсеткіш емес. Ең бастысы алдағы мақпалдың жеткен нәтижесі деп ойлаймын. Сондықтан барлық қыз-келіншектер менімен бірге нәтижеге қол жеткізейік. Бір өмір өзі бір-ақ рет беріледі, сондықтан ол өмірді күліп ойнап, сымбатты болып, әдемі қалаған киімімізді киіп жүргенге не жетсін? Ал, бастадық. Абсымля. Масқара. Мақпал ханым. Мәссаған. 85 келі 300 грамм. Сіз енді бұл топ қарында өлшеніп тұрсыз, аш қарында. Индекс деген бар ғой, яғни айтайын. Аса топ емес. Сіздің келетініңізді біліп, таңертеңнен бері мәрсіз бадым. Осы уайымдап тамақ ішкен жоқ әлі. 84 келесіз деп жобалайық, иә? 84 келі дейік. Енді сізде салмақ қандай болу керек? Қараңыз, сіздің салмақ бойыңыз неше? Менің бойым 165 сантиметр. 165 сантиметр қосқанда 3 санды қосасыз, сол кезде ең үлкен килограммыңыз сіздің 68 килограмм. Ал енді, үш саны ол формула. Өзі сондай арнайы жасалған формула. Бұны барлығын сіз қалай үйреніп алдыңыз? Қайдан үйреніп алдыңыз? Оқыған кезде осылай үйреткен. Енді қараңыз, сіздің ең аз салмағыңыз қандай болу керек? Ең аз салмағыңыз мынадан 14 кило алуыңыз керек. 68-ден 14 келі аламыз ба? Сонда мен 54 келі бола алам ба? Еші 54 ба? Иә, 54. Мақпал ханым, меніңше біздің көрермендер бізде кішкене түсініксіз болмай жатырау. Өйткені 165 сантиметр сіздің бойыңыз дұрыс па? Иә, бойым. Иә. Соны түсіндіріп айтыңыз. Барлық көрермендер өздерінің бойларына 3 сантиметр. Мен мысалы 163-мін ба, маған 3 санын қосқан кезде мен ең көбі 66 кило болуым керек. Және ең азы одан 14 санын алып тастаған кезде міне сіздің саныңыз 54. Ең азы салмағыңыз. А, ең жоғары салмағым 68. Ең жоғарғысы 68 болу керек. Ең төменгісі 54 болу керек. 165 сантиметр. Мінекей, Мақпал ханым, менде қазір қанша? 68 болды. Қанша салмақ бар менде сонда? 20 килодай сізде салмақ. 20 килодай артық салмақ бар, иә? 20 келіні 54 пен 68-дің арасында жүруіңіз керексіз. Назгүл ханым, 8 наурызға шейін қанша келі тастауыма болады? Рұқсат етілген жалпы. Статистика бойынша салмақ деген көп түспеу керек деп айтады, бірақ сіздің денсаулыққа зиян тигізбей. Денсаулыққа зиян тигізбей, где-то бір 5-6 килодай тастауыңыз мүмкін. Ай сайын 5-6 кило тастасаңыз, бұл уже сіздің мына салмаққа жету үшін қанша уақыт керек? Бұл салмаққа жету үшін 8 айдай болады.
Сіз маған 8 ай бойы көмектесем деп әде бересіз бе? Қымбатты қыз-келіншектер, бағдарламамыз өте қызықты болып жатыр негізі, иә? Жарнамаға кезек берсек, иә? Қымбатты көрермендер, жарнама арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты қыз-келіншектер, қымбатты біздің сүйікті көрермендеріміз, үй жағдайында үйде отырып, дұрыс тамақтанып, дұрыс арықтағыларыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар әрі қарай кеттігенше. Сонымен мен нәтижеге қалай қол жеткізетінімді түсіндіріп беремін. Сонымен кейін, төртіншісі, бұл формула ИМТ формуласы, яғни индекс массовое тело, бұл диетологтардың арнайы формуласы жасақталған. Енді қараңыз. Сіз ойдан шығарған жоқсыз. Жоқ, мен бұны ойдан шығарған жоқпын. Бұл арнайы диетологияның затын формуласымен шығарған. Арғай дұрыс тамақтану кезінде өзінің қажетті килокалориясымен тамақтану керек. Ато адам әлсіреп қалады, немесе басқа әлсіз кездер денсаулыққа зиян тигізуі мүмкін. Сондықтан сіз калорияны қалай өлшейсіз, мысалы қалатын болсақ, бұл формула. Бұл да формула. Мұнда ерсеңізші. Мақпал ханым, қараңыз. Сізге ыңғайлы болады көруге. Бұл формула 650. Бұл да арнайы диетологияның формуласы. Жақсы санасамыз, ашамыз. 6-9. Көбейтілген. Сіздің салмағыңыз жаңа айттым, ашқарында 84-тен, не? Құрметті көрермендер, формуланы жазып алыңыздар. Қосамыз. 1:8. Көбейтеміз. Бойыңыз 165 дедіңіз. Не деген формула мына? Аламыз. Бұл калорияның формуласы. 4:7. Сіз бәрін түсіндіріп бересіз бе? Көбейту, да, бойыңыз. Мына формуланы жақындап көрсетейікші біздің келіншектерімізге, иә? Көрініп тұр ма барлығы? Тең болады. Жазып алсаңыздар болады. Есептеген кезде сіздің калорияңыз 1348 шықты, иә? Міне, оны көбейтеміз. Сіз күнделікті қозғалсыңыз. Мысалы, сіз жай қозғаласыз, бұл 1:2-ге көбейтеміз. Жоқ, мен өте қозғалсым, көп адаммын. Онда 1:8-ге көбейтеміз. Үш баласы бар. Көбіне 1:2-ге көбейтеміз, 1:2-ге деп айтамын. Жоқ, маған жай қозғалысты бере бересіз. Жай қозғалысты бере бересіз. Жылдам нәтижеге. Сонда сізден 1617-де 6 шықты саны, иә? Міне, бұдан бұл сіздің калорияңыз. Бұл тек қана қалпыңызды ұстау үшін калория жейтініз. Енді сіз артық салмақтан алу үшін 20%-ды алып тастаймыз. Аламыз 20%. Сонда сізде 1294. Күнделікті менің калориям, сіздің калорияңыз. Тамақтануыңыз керек. Яғни 1294 калория, сіздің күндегі нормаңыз 250 грамм. Назгүл ханым, мен бәрін түсіндім. Мен түсінбесем, оны қазір сіз бағдарламасы, оны сізден сұрап аламын. Көріп отырған қыз-келіншектерге түсіндіріп беріңізші. Бұл енді формула, бұл диетологияның формуласы, осы арнайы жасақталған. Мына жерде ең бірінші 6-9. Мына сандардың бәрі тұрақты қалады ғой, иә? Тұрақты қалады. Қай сандарға өзінің сандарын қояды? Міне, мынаған килограмын жазады. Мынаған бойын жазады, 165. Мынаған жасын жазады. Жасын жазады. Арғай шыққан санды, мысалы, жай қозғалыс, көбіне жай қозғалыс аламыз, себебі артық салмақтан арылу үшін. Мынау килограмм, мынау бойы, мынау жасы. Қалған осы көрсеткішпен қалады. Қалған осы көрсеткішпен қалады. Арғарай, енді сіздің калорияңыз шықты, 1294. Бұны қалай шығарамыз? Бұл арнайы программамен жасақталады. Әр тамақтың өзінің калориясы бар. Өзінің белок, жир, углевод, макро, микроэлементтер болып бөлінеді. Оның бәрін тере берсең, ол енді осы қалайға жалпылам айтатын болсақ, бұндай калориямен 250 граммға тамақтану керек. Ал енді қалай тамақтанасыз? Қалай тамақтанасыз? Енді сіз арнайы ханым, мен сізге бір сөз айтып өтейін. Жалпы бар ғой, артық салмаққа мен артық тамақ жегеннен емес, тамақ ішпегеннен артық салмақ алып жүрмін. Өйткені мен күнделікті күні 5 мезгіл тамақтанбаймын. Кешке шейін жұмыста жүрмін, кешке жақын үйге келгенде тойып жеп аламыз. Содан кейін ұйқыға кетеміз. Көрдіңіз бе? Зат алмасу бұзылғаннан кейін ағзамызда уже бір-бірімен күресе алмағандықтан артық салмақ қосылады. Май жиналады сосын. Май жиналады, міндетті түрде май жиналады, майды жібермейді ағза сосын. Енді ары қарай сіз уже списка жазуыңыз керек. Списка жазасыз, продуктың, тамақтарыңыз спискісін жазасыз. Міндетті түрде салмақ өлшейтін тізім деп қойсақ, иә, тізім деп қояйықшы. Тізім, мына сүртіп тізім дейін. Негізі судан бастайықшы. Біздің Бақытты әйел парақшасына көптеген біздің көрермендеріміз, қыз-келіншектеріміз басым бөлігі сол сұрақтар. Суды қалай ішеміз? Иә, ары қарай. Содан кейін сіз су. Мысалы, су мөлшеріңізді сіз міндетті түрде білуіңіз керек. Су деген адам ағзасына ең пайдалысы осы су. Сусыз болмайды. Су біздің зат алмасуымызға, терімізге, бүкіл ағзамызға пайдасы көп. Жалпы Құранда да жазылған, су ең керемет. Жақсы, қанша литр су ішеміз? Су салмағыңыз неше килограмм? 84. 84-ті көбейтеміз. 30 санда, бұл да формула. Сонда неше сан шығады? Сонда судың формуласы 30 екен. 30-ға көбейткен кезде 2 литр 520 миллилитр. Мақпал ханымға су әкеліңіздер. Осы суды күніге ішесіз. Одан артық ішпеуіңіз керек. Бұл шай болған кремі, шайдан бөлек? Шай есептелмейді.
Бұл су ғана, иә? Иә. Шай сусы неге жатпайды? Суды қай уақытта ішу керек? Тамаққа дейін ба, тамақтан кейін ба? Міне, мына мөлшерді сіз күні бойы ішесіз. Бұдан артық ішпейсіз, себебі сіздің почкаңызға ол зиян болуы мүмкін. Бұдан кейін ішпейсіз, себебі сізге зат алмасуға ол пайдасы тимей қалады. Шырын, компот кірмейді ғой? Жоқ, олар кірмейді. Не? Кірмейді, тек қана су. Оны қалай ішеміз? Суды, судың режимін арнайы қарау керек. Бұл тамаққа дейін 20 минут бұрын бір стакан су міндетті түрде ішесіз. Тамақтан кейін 40 минуттан кейін бір стакан су. Қазақша айтқанда сіміріп салуға болмайды. Сіміріп салуға болмайды, жайлап, ақырындап ішуіңіз керек. Баппен ойланып, сіз кәдімгі банкіге құйып қоясыз 2 литр 520 граммды. Күнделікті өлшеп тұрасыз. Су салқын болмау керек, қатты жылы болмау керек. Күнделікті, Назгүл ханым, күнделікті әлеуметтік желідегі парақшамызда мені күн сайын ақырын-ақырын қандай нәтижеге қол жеткізіп келе жатқанымды міндетті түрде жариялап отыратын боламыз. Ал енді жалпы осы режиммен бірге мен жаттығу жасасам бола ма? Әрине болады, жаттығу да болады. Бірінші ортаға қарашы ба? Бірінші аптада жаттығу тамақтан үйреніп алсаңыз, кейіннен жаттығуды қосып кетуіңіз керек. Алдымен жаттығу жасауға болмайды бірден? Алдымен бірден жаттығу жасауға болмайды, әлсіреп қалуыңыз мүмкін. Енді мен былай ұйқыдан тұрған кезде жалпы қарай тұрсаңыз, төрге қарашы. Ұйқыдан тұрған кезде жатамда, ұйқыдан тұрып оянғаннан кейін, шүкіршілік айтқаннан кейін вакуум деген жаттығуды жасаймын. Ол вакуум жаттығу біздің мына қарнымызды, ішімізді жинақтайды. Яғни демімізді сыртқа шығарамыз, демімізді ішке аламыз солай. Қымбатты қыз келіншектер, экран алдына жақындай түсіңіздер. Арықтағысы келетін жандар көп шығар енді, иә? Бізбен бірге болыңыздар. Енді кеттік па? Бірге жасайық. Мақпал ханымсыз қобалжып тұрсыз, мен де қобалжып тұрмын. Жоқ па? Қалай жасау керек екен? Кеттік. Мына асқазанды ішке қарай тартамыз да, 10 секунд ішімізден санап тұрамыз да, жіберіп қаламыз бос. Бос жібереміз деп қайтамыз. Тартамыз, 10 секунд ұстаймыз. Сосын қайтып жіберіп қаламыз. Ал, 1, 2, 3. Енді біз көрермендерімізге көрсетіп оны айтып отырайық. Пайдасы мен зиянын айтып отырайық. Мен басымен ала бастадым. Бұл жаттығудың пайдасы қандай? Бұл жаттығу біздің ішімізді жинақтайды. Әйел адамдар көбіне ішімізге жинаймыз. Майдың бәрі. Реніштің барлығы іште ау деймін. Бір жағынан ол да, иә, ол да пайдасы дейді. Сонымен қатар таңертең тұрған кезде аяғымды аспанға көтеру керек. Жаттығу жасаймын, иә. 10 рет, 20 рет жаттығу жасаймын. Ол біздің аяғымыздың жаңағы мышцалары дейді, ол ет бұлшық еттеріне пайдасы көп. Содан кейін мына лимфодренажды жаттығу дейді, дренажды жаттығу дейді, яғни оны қозғалтып денемізді мына бүкіл бұлшық еттерді зумба бейіндегі лимфодренаж. Күшті, көңіл күй көтеріледі екен. Музыканы қосып қойып істесеңіз тіптен керемет болады. Сонда біздің бойымызда өзіне өзі тер шығады, өзіне өзі біздің бұл сергек жүреміз таңертеңнен бастап. Бұл жаттығулар қай уақытта жасаған ыңғайлы? Ашқарында жасаған жақсы. Таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін. Сосын қанша уақыттан кейін тағамды жейміз? Содан кейін мен салмаққа өлшенгеннен кейін, ашқарында өлшену керек салмаққа, содан кейін суды бастаймын, ары қарай таңғы асымды бастаймын. Міндетті түрде ескеретін жағдай, таңғы ас міндетті түрде болу керек. Таңғы ас тәңірден дейді ғой, таңғы асымыз біздің міндетті түрде болу керек. Себебі сол күні бойы біздің жұмысымызға әсерін тигізеді, пайдасын тигізеді. Назгүл ханым, сіз өзіңіз осы жаттығулардың барлығын жасадыңыз, иә? Жасадым, иә. Мен дұрыс тамақтанумен қатар спортты бірге алып жүрдім. Бірден қосқан жоқпын. Басында емізулі кішкентайым болғасын, көп шыға алмадым. Бірақ үйден үй жаттығуларын жасап жүрдім. Сосын көп жүрдім. Адамға ең пайдалысы бұл жүріс екен. Көп жүру керек адамға. Қозғалыс болу керек. Сосын Назгүл ханым, тамақтанудың уақыттарын айтып өтсек, таңертең белгілі бір. Енді арасы 2,5-3 сағат болу керек тамақтанудан. Ең соңғы уақыт. Ең соңғы уақытыңыз ұйықтарға 3 сағат қалғанда тамақтану. Мысалы үшін 12-де ұйықтасақ, 9-да жейміз. Сағат 9-да тамақ жейміз. 9-да кеш емес па? Жоқ, кеш емес. Мысалға мен өзім, Назгүл ханым, мысалға түнде кеш жатамын. Түні мен кітап оқиын, балаларымды ұйықтатамын, сөйтіп жүргенше 2-3 болады. Таңертең мен ерте тұрмаймын. Мүмкін осы да менің арқасы уақытым. Сіздің режиміңізді бұзылған. Ертең күні таңертең ерте тұрып, уақытыңызда 8 сағат ұйықтап, кәдімгі уақытымен тамақтанатын болсаңыз, сіздің ағзаңыз соған үйренеді, салмағыңыз түседі міндетті түрде. Бұл да әсері бар дейсіз. Бұл да әсері бар. Ұйқының да әсері бар. Сосын ұйқы дұрыс болу керек. Ұйқы, су, тамақтану бір-бірімен тығыз байланысты. Қандай тағамдардан бас тартуымыз қажет? Ең бірінші бас тартатын бұл жаңағы ұнды тағамдардан. Ұнды тағамдар? Құрамында глютені көп, мысалы қарапайымдар бар, күнде бауырсақ дайындаймыз. Соларды біз шектей білуіміз керек. Қазірге енді мен ұнды тағамдарды біраз уақытқа шейін бас тартайын деп тұрмын ғой. Әлде жеуге бола ма бұл кішкене түскі асқа дейін? Енді таңғы асқа торт сияқты жеуге болады, тек таңғы асқа. Бірақ ары қарай жеп керек. Телефон бар екен, біз қабылдайық. Айсын ханым, қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап тұрмыз.
Айта беріңіз. Сәлематсыз. Бұзылып кетті, е? Бұзылып кетті, о деймін. Иә, сөйтіп арықтаймыз. Иә, сосын кешкі асыңыз ақуыздан құралу керек. Ақуыз, белок. Белоктан құралу керек, белок клетчатка болу керек. Яғни салатпен бірге ақуыз болу керек. Сосын жаңағы углевод көп жеуге болмайды. Су міндетті түрде, су режимі, уақыты барлығы болу керек. Осы жерде Құралай ханыммен байланысқа шықсақ, жалпы Құралай ханым, психологиялық тұрғыдан арықтауға қандай кеңестер берер едіңіз сіз өзіңіз? Өйткені күйзеліске түсіп жатады. Сіз күйзеліске түскен шығарсыз, е? Біздің қыз-келіншектердің бәрінің арманы көп тамақ жесек, бірақ семірмесек деген. Қазақтың қыз-келіншектері, бүкіл әлемнің қыз-келіншектерінің арманы осы ма деп ойлаймын. Негізі бүкіл ауру астан демекші, мен өзім ойлаймын, бұл семіздік, артық салмақ астан ба деп ойлаймын. Сондықтан өзім мен Джо Витали деген мықты американдық жазушы бар, психолог. Сол кісінің жазу айтуы бойынша, әр дайым тамақ ішкен кезде мен өзімді іштей, бізде мысал ең қателігіміз, сол іштей сыбап отырады екенбіз. Жаңағы майды жеп қойдым, нанды жеп қойдым деп, мен ешқашан өзімді жаңағы сыбамайым, керісінше сол Джо Виталиның кітабында жазылғандай, әр дайым өзімді тамақты артық жеп отырсам да, мен бүгін көп жұмыс істеп қойдым. Бүгін менде сондай күн, кейбір әйелдердің өздерінің айда күндері болады, сонда тамақты көбірек жеп қоятынына аппетит көтеріліп кететін кездер болады. Сондай кездерде мен өзімді іштей, осыны жеп аласың болды, ертеңгі күні жақсы болады деген сияқты. Себебі мына психологияда адам іштей өзін ұрсып, іштей өзіне қарсы әсер берген кезде, одан ары бізде деген тамақты жей беруге, одан ары ашыла түсуге тәбетіміздің ары қарай көтеріле береді екен. Сондықтан бүгін біздің кейіпкерімізге қарап өте қызығып отырмын. Неткен күш-жігер, неткен мықтылық, мақпал саған сәттілік. Енді сенімен бірге мен де арықтағым келіп кетті. Тамаша. Ал енді бүгінгі біздің Құралайдың құпиясы айдарында махаббат жасқа қарай ма тақырыбын талқылағым келіп отыр. Психологтар адам жасын үшке бөледі екен. Календарлық жасы, өзіңнің іштей сезінетін жасың және айналадағы жұртшылық сен саған беретін жас. Адамның жасы сіздерге қаншалықты маңызды, құрметті көрермен, махаббат жасқа қарай ма? Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз осы. Байланыс телефонымыз 55-37-76. Астанаға тікелей эфирге хабарласыңыздар. Біздің әлеуметтік желі парақшасындағы біздің инста парақшамызға хат жазыңыздар. Қазір біздің қыздардың дайындаған видео сюжеті бар екен. Осы тақырыпқа орай соны тамашалайық. Отбасы құру үшін ер адамның жасы әйелден үлкен болу керек деген қағида еш жерде жазылмаған. Мәселен, Мысырда дәстүр бойынша әйелі жұбайынан 5 жас тіпті 10 жас үлкен болуға міндетті. Ал еврей халқы орта жаста босанған әйелден ақылды бала туады деп сенеді екен. Сондықтан еврейлік жігіттер ешқашан қыздың жасын сұрамайды дейді. Ямайка елінде өзінен кіші жігітпен көңіл жарастырған әйелді заңмен қудалайды. Таитиде керісінше ер адам жас қызға көз салса, өлім жазасына кесіледі. Европада аздап өзгеше, шотландықтар өзінен үлкен адаммен бас қосса, мемлекетке арнайы салық төлейді екен. Тағдырдың жазуы ма? Мен де жасым 35-ке жақындағанда өзімнен 8 жас кіші жігітке тұрмысқа шықтым. Алғашында інімнен де кіші баланың сезімін білдіруі шошытпай қоймады. Бірақ аяғым ауыр болып қалғандықтан амалсыз көндім. Ортақ әңгіме жоқ арамызда, жүретін ортамызда әртүрлі. Бірге қыдырмаймыз да. Өз басым оның жанында жүруге ұяламын. Қанша тырыссам да оның достарымен тіл табыса алмадым. Не істесем болады деп хат жазыпты. Қыздар, хабарласыңыздар, хаттарыңызды жазыңыздар. Бүгінгі тақырыбымыз да ерекше болып тұр. Махаббат жасқа қарай ма? Негізі жаңа Айнұр айтып кеткендей, өзінің осы сіздер көріп жатқан көрермен тек мені ғана қарай ма деп Айнұр асын бір ерекше бір сондай ықласпен дайындап жатыр. Мен де өзім ойлаймын, осы бағдарламаны сіздер мен үшін ғана көре ма деп бір қандай да бір сөзім сіздерге бір пайдалы ақпарат алып келсе, сіздердің өмірлеріңізге бір ерекше өзгеріс әкелсе, өте бақыттымын деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі тақырыпты аша түсу сіздермен бізге байланысты. Телефон шалып, өздеріңіздің сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Негізі психологтар ерлі-зайыптылар арасындағы қатынасты үш санатқа бөледі екен. Бұл жаңағы
адам өзі дамыған, жетілген ересек адам деңгейіндегі екі адамның одағы дейді. Ересек адам және ересек ер азамат пен әйелдің. Содан кейін кішкене жетілмеген деңгейдегі жас баламен жас әйелдің жас екеуінің одағы дейді. Одан кейін жас баламен ересек адамның одағы дейді. Екеуі де жетілген тамаша бір одақты ересек адаммен, ересек ер азаматпен, ересек әйелдің одағын, бұл біз мінсіз жауапкершілікті мойнына алған жылдар бойы екеуі жауапкершілікпен өмір сүрген күміс тойын, алтын тойға жеткен сондай бір жарасымды жұптарды біз осы ересек деңгейдегі екі азаматтың одағы деп ойлаймыз. Ал екінші жас баламен жас бала деңгейіндегі екі адамның одағын біз алдағы эфирлерімізде басқа бір тақырып, бұл енді өзі бөлек тақырып деп ойлаймын. Ал енді бүгінгі біздің талқылайтын бүгінгі тақырыбымыздың арқауы болып отырған осыншы үшінші мәселе, бұл жас бала мен ересек адамның одағы. Бұл бұндай одаққа кім бас сұғады? Бұндай одаққа не алып келеді? Мүмкін жас қыздың материалдық па, моральдық па, қандай да бір мәселелер ма? Әлде жас жігіттің жаңағы енді қарапайым тілмен айтсақ, 10-шы, 20-шы қабатқа баспалдақпен көтерілмей, бірақ күнде лифтпен көтеріле салу деген бір ішіндегі ішкі сезімі ма? Себебі мына абыройы, атағы бар, өзі бүкіл дүниесін жасап алған материалды, моральды ешқандай проблемасы жоқ мықты азаматқа күйеуге шыға салу бір күнде сені жаңағы жоғарғы қабатқа лифтпен көтерген сияқты көтере сала ма деп ойлаймын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло, сәлематсыз ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Тыңдап тұрмын. Мен сіздерге бүгін түсіп отырмын. Мен көптен бері салмай жүредім. Өте қуаныштымын. Астана қаласы, мына бақытты әйел ұжымына біріншіден творчествалық табыс тілегім келеді. Семьяларыңыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын. Енді бүгінгі мына көтеріп отқан тақырыптарыңыз махаббат жасқа қарай ма деген тақырып маған жақындау екен. Жақын болғанда менің әкем мен анамның арасы 10 жас. Биыл әкем 82 жасқа келгелі отыр, анам 72 жасқа келгелі отыр. Тамаша. Сол жөнінде айтқым келіп еді. Айтыңыз, көрерменге ол бір ой тастар, пайдалы ақпарат болар. Пайдалы ақпарат болғанда мен енді өзім жалғыз қызбын. Мысалы, бұл тақырыпты қозғағанда мен бірнеше тақырыбыңызды қосалып кететін сияқтымын. Өткенде жұма күні көтерген тақырыбыңыз бойынша да менің өміріме жақындау екен. Мен енді мысалы әкеммен кездескенде 7 жаста болдым. Өзі бауырмал, сондай бала жан адам. Ешкімді жатырқамайтын, қолынан келсе жақсылықты жасайтын. Мысалы, анам екеуі қосылғанда мен ешқандай да ештеңені білмедім. Осы күнге дейін маған әкелік несін ақылын айтып келе жатыр. Екеуі бірге қол ұстасып, мысалы, өмір сүріп келе жатыр. Керемет. Ешқандай ұрсыспаған бір-бірімен, ешқандай жаман сөз айтпаған деп есептеймін бір-біріне. Ал сіз бүгінгі тақырыпқа орай ол кісілердің арасындағы 10 жас енді өте көп емес. Негізі ер азамат 10 жасқа үлкен болса, оны өте қатты айырмашылық деп айтпайды. Негізі сіз өзіңіз ешқандай жамандықты, ешқандай қиындықты байқамадыңыз ба? Анаңызбен? Жоқ, қиындықты байқамадым. Соны айтқым келіп еді. Мен мысалы Атырау қаласында тұрамын өзім. Өзім қазір ана әке-шешем тыңдап отырған болар. Қызылқоға ауданы Сағыз селосының тұрғындары. Ел біледі Сағызда қалай қандай адамдар екен. Мен сол сіздің мысалы осы нені бағдарламаны пайдалана отырып мына жақсылық жақсау акциясы арқылы білдіруіме бола ма тілегімді? Болады, білдіріңіз тілегіңізді. Құрметті папа мама, мен Атырау қаласына Ләйләмін. Сіздерді мен сіздерді жақсы көремін. Дендеріңіз сау болсын. Ауырмаңыздар ешқандай да. Мен енді қазір толқып отырмын. Бүгінгі біздің жақсылық акциясы бойынша сіз кешірім сұрайтын өзіңіздің адамыңыз бар ма? Ренжітіп қойған, сізге ренжіп жүрген, мүмкін сіз қазір теледидардың алдында? Енді адам болатын болар, енді мен ешқандай пәкпін, ақпын деп айта алмаймын. Енді барлық адамнан енді түсініп атын атамай ақ, барлығыңыздан кешірім сұраймын. Көп рахмет сізге. Сау болсын, әке-шешеме айтарым.
Аман болыңыздар, сіздер маған керексіздер. Отырайыңыз босап кеткен сияқты, енді бүкіл Қазақстанның қазақтардың алдында көрсетіп, атаңыз мен анаңызға мықты сондай керемет жолдау жасап жатсыз. Бүкіл қазаққа. Мысалы, сіздің мына психологиялық тренингтеріңізді, мысалы, мен шешем өмір бойы жасап келатыр. Мысалы, мен әдемімін, мен сұлумын, менен артық сұлу кісі жоқ деп өзін өзі айтып жүреді. Сол мысалы, сіздің неңізді тыңдағалы, мен ойлап келіп отырмын, ойлап жүрмін. Сол шешемнің, анамның айтқаны бәрі дұрыс екен ғой. Мамамның өзі психолог екен ғой деп мен мақтанышпен айтып жүрмін. Керемет, көп рахмет сізге, хабарласқаныңызға рахмет. Әрдайым құрметті көрермен, өз ойларыңыз болса, пікірлеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар 55-37-76. Ал біз әрі қарай кетейік. Жаңағы мен сіздерге айтып жатқан ересек адам мен ересек адам екі деңгейлі адамдардың қосынысы бұл тамаша бір жұпқа келеді екен. Ал енді бүгінгі жас бала мен жас бала деңгейінде қалып қалған немесе жас баланың үлкен ересек адамға қосылған одағы қандай қиындық тудырады немесе оның қандай пайдасы бар, жақсылығы бар деген сияқты. Бұл енді таяқтың екі ұшы бар дейді қазақ. Екі жақтан да қарауымыз дұрыс шығар. Тағы да хаттарды сіздерге оқиын. Менің күйеуім менен 30 жас үлкен. Жас ерекшелігіміз байқалмайды, бірақ күйеуім қызғана береді. Сол үшін де жиі дау шығарады. Мен әлі студентпін. Жүрегім жүргім келеді, көргім келеді, қыдырғым келеді. Күйеуіммен енді өмір бойы осылай арпалысып өтем ба деп жас қыз хат жазған екен. Бұл жағдайда енді психологтардың негізі айтуы бойынша бұл көбісі балалық шақтан басталатын мәселе деп ойлаймын. Әкесіз өскен қыз ба, немесе әкесін кезінде жоғалтып алған, әкесі қайтыс болып кеткен, анасы мен әкесі ажырасып кеткен қыздарда бір әкеге деген сағыныш болады сияқты. Әкені аңсап, әкенің қамқорлығын аңсап, бір әкенің қорғанын аңсап, бір асқар таудай әкесін сағынған қыз осындай бір үлкен азаматты ой тоқтатқан, сабырлы, сабаз, абыройлы бір азаматты аңсай ма деп, сондай жігіттерге күйеуге шыға ма деп ойлаймын. Бұның енді жақсы да жағы бар, жаман да жағы бар. Бірақ енді осы жақында өзімнің әлеуметтік парақшамда осындай қыздардан сауалнама өзім жүргізіп көрбедім жекеге жазылып. Сонда біраз қыздар, сондай өздерінен 20 жас, 25 жас, 30 жас үлкен азаматтармен тұрып жатқан қыздар айтады. Бұл негізі басында алмасу арқылы болған некеге тұрдық дейді, себебі мен өзімнің жастығымды саттым, ол өзінің жаңағы ақшасымен, өзінің абыройымен, атағымен мені баурап алды дейді. Бірақ күннің ішінде осындай атақты, мықты, сондай бір керемет жерге, керемет ортаға түсе қалғаным мен үшін маған бір жақсылықты берген сияқты болды дейді. Бірақ бұның бәрі уақытша, бұның бәрі біраз уақыттан кейін, бұның бәрі өте қиын. Бұны мен енді өзімнің ойымнан айтарым, бір сом беріп кіріп, мың сом беріп шыға алмай қалатын одақ па деп ойлаймын. Сондықтан жас қыздарға қазірден айтатыным, ойланыңыздар, қазір оқитын да ақпарат көп, тыңдайтын да ақпарат көп. Сондықтан үлкен-үлкен әпкелердің, психологтардың, мамандардың жазып жатқанын тыңдаңыздар. Қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін әрі қарай жалғастыратын боламыз. Келе эфирдеміз көрермен, бүгінгі талқылап жатқан тақырыбымыз махаббат жасқа қарай ма дейді. Мен осы сұрақтарымды ары қарай оқиын. Менің жасым 45-те, күйеуім өзімнен 10 жас кіші, арамызда бала жоқ. Қанша ем алсам да нәтиже болар емес. Қазір күйеуіміздің екеуміздің арамыз суып кетті. Түсінгенім, ер азаматтар өзінен жас әйел алғаны дұрыс па дейді. Негізі, мына психологияда өзінен жасы үлкен 10 жасқа, 20 жасқа үлкен азамат әйелді тұрмысқа үйлену деген, ол менің ойымша психологиялық бір ауытқу деп жатады. Менің де ойым емес, бұл психологтардың негізгі зерттеп айтқан тақырыптары. Себебі балалық шақта өзінің анасынан қаталдықты көрген, өзінің анасынан бір қиындықты көрген, анасы екеуінің арасында байланыс жоқ, контакт жоқ балалар өзінің анасы секілді бір аналық мейірімді аңсайды екен. Сол үшін өздерінен жасы үлкен аналарды өзінен үйленгісі келіп аңсап тұрады екен. Жаңа ғана осы тақырыптың алдында, осы эфирдің алдында бір WhatsApp-пен видео келіп түсті. Осы Қазақстанда 86 жылғы жас бала 56 жылғы
үлкен бір апайды үйіне келін қылып түсіріп, бет ашарын жасап жатыр екен. Бұл қаншалықты енді шын ақпарат екенін білмедім, бірақ кәдімгідей біздің осы бір қазақ отбасында болып жатқан дүние екен. Бұны енді жаңағы психологтардың айтуы бойынша, кезінде анасының мейірімін онша көре алмаған бала, анасынан жылулықты қабылдай алмаған бала өзінен жас үлкен әйелдерді аңсап сондай іздеп жатады екен. Кейде отбасын жас кезінде құрып жатса да, өз әйелін тастап, басқа бір үлкен әйелге іздеп жатқан қыздарда көп деп хабарласады. Сондықтан біздің қазіргі ұл бала тәрбиелеп отырған аналарымыз жасынан балаға өзіңіздің махаббатыңызбен, өзіңіздің жылулығыңызбен мейіріміңізді толтырып қойсаңыз, бұндай ауытқулар, бұндай жаманшылықтар болмайды деп ойлаймын. Енді біздің қыздарымыз қалай арықтап жатыр екен? Мақпал. Рахмет Құралай бүгінгі ақыл кеңесіңе. Жалпы Назгүл ханым, мен бұған дейінде артық салмақпен бірнеше мәрте күресіп, біршама нәтижеге қол жеткізгем. Бірақ сәл арқаны кеңге салсам, артық килограмдарым түк болмағандай қайтып келеді. Бұның себебі неде? Себебі ашығып деп ұстағансыз, ашығып, аттағансыз. Олай болмайды. Адам тоқ-тоқ жүріп, артық салмақтан арылу керек. Яғни дұрыс тамақтансаңыз, бұл салмақтар кең қарай келмейді. Яғни сіздің асқазаныңызды соған үйретесіз. Сонда мәселенің барлығы ол қуатта, иә? Иә, калорияда тамақтың сонда. Күндегі мөлшеріңізді біліп жеу. Алып жүру, күндегі мөлшерді алып отыру керек, иә? Жалпы Назгүл ханым, енді мына жұрттың алдына шыққаннан кейін, уәде бергеннен кейін, мен 8 наурызға шейін қанша келі тастаймын? 78-ді түсуіңіз керек. 6 келі тастауым керек, 78 келі болуым керек. Енді артқа шегінетін жол жоқ. Иә, Мақпал хан, мендеше Назгүл ханымды 8 наурыз күні шақырайық, тікелей эфирге шығарайық. Осы жерде таразыға тұрайын тағы да. Тұрыңыз таразыға. Уәде бересіз ғой, иә? Иә, уәде беремін, шегінетін жол жоқ деп сенім білдіремін. Осы жерде жалпы Мақпалдың жаңағы бақытты болайық, сымбатты болайық акциясына бірге, менімен бірге арықтаңыздар қыз келіншектер, сұлулыққа бірге жетейік. Иә, бірге жетіңіздер, экран алдына жақындай түсіңдер. Тағы да Мақпал ханым, шынымен де 78 килограмм боласыз Назгүл ханыммен бірге. Жақсы, аман болайық. Енді Назгүл ханымға осы жерде үлкен алғысымды айтамын. Мен енді сіздің айтқаныңызды бұлжытпай орындаймын, сізбен бірге боламын. Сізге сенім білдіремін. Сөз кезегі Айнұр ханымда. Айнұр ханым, қалыңыз қалай, не болып жатыр? Біздің енді бүгінгі аспазымыздың кәсіби аспаз екенін ескере кететін болсақ, біздің тағамымыз өте дайын болды. Біз қызығып сіздердің әңгімелеріңізді тыңдап, арықтағымыз келіп, мына тамақты жейміз бе, жемейміз бе деп ойланып қалдым. Менің ойымша Мақпалға 8 наурызға шейін 6 килограмм аз сияқты, мен өзім солай ойладым. Одан ары болмайды деп отыр ғой. Болмайды екен, иә? Мақпал соны естіп қуанып отырған сияқты, болмайды деді ғой, болмайды деді. Олай болса біз асханамызға көшейік. Біздің бүгінгі тағамымызды міне жаңа Бағдат жасап өтті, мен түсінікті тілмен түсіндіріп жіберейін, иә? Тауықтың төсетінің ортасына аштық та, оған жұқалап тілін салынған тілді, кәдімгі суға қайнатылып піскен тілді салып алдық. Бетіне моцарелла ірімшігін төседік, қызанақ төседік, духовкаға қойып, ыстық пешке қанша минут пісірдік? 15 минут пісірдік. 15-ақ минутта пісті. 15-ақ. Бірінші қуырып аламыз сол тауықтың төсетін, тілмен бірге қуырып алдық, бетіне қызанақ пен моцарелла ірімшігін қойып, 15 минутқа пісіріп алдық. 30%-лық кілегейге біз саңырауқұлақты қуырып алып, 30%-лық кілегейді құйып тұздық жасадық та бетіне құйдық, сонда бұл тамақ құрғақ болмайды, иә? Иә, құрғақ болмайды. Және біз тағы бір салат жасадық. Салат жапырақтарын майдалап қолмен жұлдық. Тағы да бір жаңа Бағдат жақсы кеңес айтты, салат жапырағын пышақпен кесуге болмайды екен. Өйткені құрамындағы дәрумендер жойылып кетеді екен, иә? Бағдаттың диетолог екенін ескере кетсек, шындығында да ақылға қонымды сияқты айтылды. Өйткені темір қосылған кезде жапырақтарға, көк шөптерге витаминдер өзінің күшін жояды екен. Салат жапырағына қызанақ қостық, черри қызанағын, моцарелланың мынандай басқаша ірімшік түрін судағы. Судағы ірімшігі, судағы ірімшігі бұл басқа, кішкентай-кішкентай домалақ болып тұрады, қыздарға тағы есіне кете кетейін. Қостық, бетіне. Тауықтың етін ұнға ұнаттық, қуырдық. Саңырауқұлақ қосып, кілегеймен тұздық істедік. Тұздық жасадық та, тұздықта піскен тауық еті. Бұл жеңіл салат деп айтсақ та болады, майонез қосылмайды. Майонез қосылмаған, өте жылдам уақытта пісіп, бір үйге қонақ келгенде тез-тез бір ерекше бір салат жасағыңыз келсе, ол салат түрін ұсынсаңыз өте керемет болады. Әдетте біз тауық еттерін алған кезде көбінесе ана қалып кетіп жатады, иә? Біз мына төсетін пайдаландық, қалып кеткен майдаларына салатқа қоса қойды. Сонда бізде ешқандай артық қалған жоқ.
мына тіл қосылған тағам туралы бізде қазір әлеуметтік желіде біздің бақытты әйел парақшасы бар. Парақша арқылы қазір тікелей эфир арқылы көп сұрақтар келіп жатқан көрінеді, түсініксіз болып қалды. Тағы да бір түсіндіріп айтайын. Тауықтың төсетінің ортасына жіңішкелеп туралған қалташа істейміз. Алдымен не ашамыз? Жіңішкелеп туралған тіл. Тілді саламыз. 3-4-деу қатпарландырып саламыз. Біз сосын табаға ірімшікті қорып алдық. Бірінші тауықтың етін қуырдық. Тауықтың етін қуырып аламыз. Тауықтың қуырдық, иә. Тауықтың қуырамыз. Жақсылап қуырамыз екі жағын. Жақсылап қуырамыз екі жағын. Шығарамыз. Үстіне қызанақты қоямыз. Жіңішкелеп тұрады. Оның бетіне моцарелла ірімшігі. Моцарелла ірімшігі. Пиццаға қолданатын арнайы моцарелла деген ірімшік бар. Сол моцарелла өте жақсы қызарып піседі. Жақсы ериді екен одан кейін, иә? Ериді, ерекше дәм береді. Сосын біз оны... Сосын пешке 15 минутқа қойдық, 180 градуста. Бағдат, сен жаңа айтып қалдың, пиццаға қосылатын ірімшік деп айтып қалдың, иә? Пиццаға қосылатын ірімшік. Пицца жасай аласың өзің? Пицца істеймін, асханада жүргеніме 10 шақты жыл болды. 40-50% бізде пицца сұрайды, онда келесі жолы өзімізді тағы да осы жерге күтеміз. Біздің қыз келіншектерімізге пиццаның қалай дайындау керек екенін көрсететін болады. Біздің арнамызда жарнама. Алдынан алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, бүгінгі менің кейіпкерім не бәрі 18 жаста. Бірақ ол 10 жасында велосипедтен құлап, бел омыртқасына зақым келіп, 2 жылдай төсекке жансыз таңылып жатты. Бірақ бүгінгі әңгіме ол жайында болмайды. Бүгінгі әңгіме Құралайдың осыны басына түскен ауыртпашылықты қалай жеңіп, аяғынан қалай нықтырғаны жайында болмақ. Құралай, студияға қош келдің. Рахмет. Жалпы Құралай, өзіңнің жаңағы ауырғаныңды қалай сезе бастадың? Құлаған күні қалай болды, сол жайында айтып берші. Өзім велосипед тепкенді бала кезімнен ұнататын едім. Содан бір күні үй жақта велосипедпен жаттығып жүрген кезде жоғарғы жолдан байқаусызда құлап кеттім. Велосипедім сынып, сол жерден құлап кеткен болатын. 10 жаста болдың, иә? Иә. Бірақ велосипедтен құлаған кезде бірден тұрып, баламын ғой ол кезде, бірден тұрып аңғарған жоқпын. Үйге барып, жаңағы ауырған жерлерін жуып, ешкімге көрсетпей жата қалған ғой үйге барып. Содан кейін, бір-екі күннен кейін қолым ауырып сезіле бастады. Қолым қайта-қайта жаны кетіп, жансызданып, суық болып, үйіп қалып қолым. Содан енді не болды екен деп анам айттым. Қолым ауырып жүр, құлап қалған едім деп. Шерін көгеріп ондай болған жоқ па? Ондай болған жоқ, бірақ қолым қатты ауыратын еді. Оң жақ қолым. Содан анам емханаға барайық, көрсетейік деп, рентгенге түсірейік деді. Содан түсірген кезде қолдың рентгенінде омыртқа майысып кеткен екен. Сол қисайып көрініп тұрды. Содан... Велосипедпен құлағанда майысқан ғой. Содан майысқан екен. Содан қолы емес бұл баланың омыртқасы майысқан деп, омыртқамды түсіре бастады. Қарасақ, екінші степен дейді ғой, екінші дәрежелі омыртқа майысқан сколиоз деді сол кезде. Бірден майысқан екен, жаңағы құлағандықтан. Бірақ жүріп жүрдің, иә? Бірақ жүріп жүрдім, иә. Содан ата-анам қарата бастады, жан жаққа апарып, омыртқа ойнайтын нәрсе емес, кейін өміріне әсер етеді деп, қыз бала болғасын деп. Содан жан жаққа апарып қарата бастады, Ресей еліне апарған болатын. Бірақ менде бір ерекшелігі болды да, ол тез майыса бастады. Омыртқаны тез майыса бастады. Жарты жылдың ішінде үшінші дәрежесі болып кетті. Ем шараларын жасап жүрсе де, иә? Иә, ем шараларын. Түрлі массаждар дейді ғой, физиялық емдеулер деді. Солардың барлығын жасап жүрді, бірақ одан ешқандай көмек болған жоқ. Тіпті мен қазақ емінде де көп апарған еді негізі. Қазақ еміне сенетін адамдар болғасын. Бірнеше рет қазақ еміне де жүгінген болатын. Бірақ одан тіптен жаңағы нашарлай берді де арқам. Майысуы нашарлап, күннен күнге қолым үйіуі көбейді. Қасық ұстап отырған кезде жаны кетіп қалып, бір нәрсе жерге түсіріп алып, сосын еңкейіп жерден заттар алу қиындай бастады. Содан ата-анам қолға алу керекпін, болмайды деп Ресей еліне апарып қаратты. Ол жақта өзіміздің осы Астанада ана мен бала орталығында жақсы емшілер бар екенін, яғни дәрігерлер бар екенін айтты. Тегін квота арқылы осы жақта ота жасатуға болады деп айтты. Қанша жасында ота жасатты? Мен 2012 жылы, 1921 күні ота жасаған болатын, бірақ мен қазан айынан бастап
келіп жаңағы сол ауруханаға келіп жаттым. Ата-анам қасымда болды. Көпке дейін ота жасамады, себебі мен сияқты отаны күтіп жатқан балалар көп болды. Сол көп баланың бірі мен болдым. Жыл аяқтап қалған кезде жасамауы да мүмкін деп бірнеше рет қорыққан болатынбыз. Ол кезде сенің жүріп тұруың қиындай бастады ма? Иә, ол кезде жүріп тұруым қиындай бастады. Және барып қараған кезде оны біздер квотаны күтіп қалдық та жарты жылдай. Сөйтіп сол жарты жылдың ішінде 4-ші дәрежесі 5-ші дәрежеге жақын болып қалған екен. Сосын жүрісім қиындады. Менде не деп горб дейді ғой. Арқам өзгерді, яғни жүрісім өзгерді. Жүріп тұрым қиындап кетті. Содан ата-анам болмай, жоқ, біз шықпаймыз ауруханадан, жасатып кетуіміз керек деп қоймай қойды. Содан ең соңына дейін жаттық, жаңа жыл болғанша, енді жаңа жыл жақындап қалғанша. Содан 16 желтоқсаннан кейін бір хабарын айтып 21 күн жасайтын болып шешті. Оған дейін бала болғасын ба көп мән бермеген екенмін, ойнап күліп жүре бердім аурухананың ішінде. Шынымды айтсам, ең қиыны сол отаға бір күн қалғанда болды да маған. Қатты қиналдың ба сол күні? Иә, мен ойландым, себебі отаны жасағаннан кейін олар жаңағы кепіл бермейді екен. Аман қалатыныңа, сау қалатыныңа. Иә, бір жерлерін ұмыртқа болғандықтан зақым келсе деп солай барлығына қол қойып солай болды. Бірақ ата-анам уайымдағанымен барлығына келісті. Басқа амалдар жоқ болды өйткені? Иә, басқа амал жоқ болды өйткені, отасыз ол емделмейтін болды. Содан ота жасады, ота жасағаннан кейін ота кезінде жұлыныма зақым келді. Мен сол өзіңіз айттыңыз ғой. Екі жылдай төсекке таңылып қалды. Жыбырламай қалды, иә. Менде жаңағы ата-анамды танымай басында. Қасымда болды ғой ата-анам. Сол ата-анамды танымай қиыншылықтар көп болды. Тіпті жансақтау бөлімінде көп жатып қалдым. Содан шыққаннан кейін де қанда да көп құйылған екен, қан табылмай. Ота жасаған өзінде де жаңағы зақым алған жерім ұмыртқаны түзеуге келмей қалған. Әлі күнге дейін 17 градус майысқан жері бар. Темір тұр қазір, толықтай темір қондырған арқамды. Мойыннан бастап жаңағы толықтай қондырылған темір. Сол күндерде 2 жыл төсекке таңылып жатқанда, Құралай, біраз адам үмітін үзіпті да сенің аяқтан нықтыруыңа. Үміт оты қайдан жағылды? Мен үйге бардым. Жаңағы ауруханадан шығарды, үйге бардым Орал қаласына. Орал қаласына барғаннан кейін мен маған бәрі танысық болып, мен туысқандарым таныған жоқпын өзімнің. Содан үйге бардым. Өз аяғымен жүріп бардың ба үйге? Жоқ, үйге өз аяғымен емес. Мені күтіп алды. Жаңағы жедел жәрдемнен каталка дейді ғой, сондайға салып өздері апарды. Сөйтіп бір бөлмеге жатқызды. Содан сол жерде жаттым, ата-анам қарады. Анам тамағымды әкеп беріп, шашымды жуындырғанда, мысалы барлығын, соның барлығын жатып істейтін едім. Себебі ешқай жерім жыбырлаған жоқ та мен. Сен қасыңа отырсам бола ма, жаным? Айта бер әңгіме. Содан алғаш қолың жыбырлады ғой. Иә, алғаш мысалы мен жатамын үйде, ешқай жерім жыбырламайды. Әпкем сабаққа кетеді. Анам бірақ, анам мен әкем жұмыстарын қойып, мен қасымда болды оларға. Сол үшін мың алғыс. Ең алғаш үмітімді жандырған сол адамдар болды менде. Кісілер саған не айтты сол күндері? Сен бәрін тыңдап жатасың? Иә, бәрін тыңдап жатам. Келіп мен аяғандар болды. Мысалы, мұғалімдер де келіп, жай ғана бір нәрселерді оқып кетеді. Оқып кетеді. Олар танымаймын. Анама білдірмеймін, сөйлеймін ғой енді, сөйлеймін. Анам айтам, мен таныған жоқпын деп, бірақ анам білдірген жоқ. Мұғалімдер де білмейтін еді, мен танымайтынымды. Кейін ғана сәл-сәл аздап-аздап солай есіме түсіре бастадым. Сосын келіп бәрі мен аяп солай. Сосын өзіңді аяғандар жек көресің ғой сен, иә? Иә, өзімді аяған адамдар жек көремін деп айта алмаймын, бірақ ұнатпайсың? Иә, ұнатпаймын өзімді аяғанды. Ең қиыны болғаны сол жыбырламаған кезім, себебі шарасыз жатасың, ештеңеге көмектесе алмайсың, ештеңе істей алмайсың. Мен түсіндім сол кезде өзімнің
қатарластарымнан қалып жатқанымды, ол кезде мен сабағым жақсы оқитын едім. 11 сыныпқа дейін мен беспен оқыдым сабағымды. Арманым болатын еді журналист болу деген. Бүгін сол арманыңа жетіп жатсың ғой. Жалпы сол күндерде сен жатқан кезде қандай ойлар келді? Сіз айттыңыз ғой, бірінші қолым жыбырлағанда деп, сол бірінші қолым жатырым, үмітім үзілген еді ол кезде. Үмітім үзілді. Содан анам қоймайтын еді, келіп қасында. Айтады, жоқ, бәрі дұрыс болады, дұрыс болады, ертең тұрып кетесің, көресің әлі осыны, күліп еске аласың деп сөйтіп айтатын еді. Содан бір күні жатқан кезде бір саусағым жыбырлап, жаны кіріп, сосын сенбеймін, сосын шақырып, бүйтіп көрсеттім, мен жыбырлады бір саусағым деп. Содан, сөйлейсің ғой? Иә, сөйлеймін. Сөйтіп, сенбейді, бәрі келіп, мә, жыбырлады деп сөйтіп келіп, таң қалып, туысқандар шақырып ол кезде. Бәрі қуанып. Иә, бәрі қуанып. Кейін үміттің оты жағылды ғой. Иә, үміттің оты сол кезде жағылды. Содан кейін барлық саусақтарым жыбырлайтын болды ақырындап уақыт өте келе. Одан кейін қолымды аздап көтере бастадым ғой, жатып қолымды көтеріп. Сол кезде папам жаңағыдай келіп бүйтіп қолын ұсайтып қояды маған. Мен қолымды ұстап. Анаң ба? Жоқ, әкем. Иә. Қолын ұсайтып қояды үстіме. Сосын айтады, құралай, мен қолымды ұста, сосын маған тартыл дейді. Мен жатам ғой, олар келіп мені былай аударып қояды да. Адам жата бергенде оңай емес қой негізі. Содан аяғымда башпайыма жаңағы жаны кіріп, аяғым жыбырлай бастады. Содан бірақ мен сол кезде ойлағам, енді жаны кірді, енді бәрі дұрысталып кететін шығар деп. Негізі дәрігерлер айтқан ғой, бұда енді көп үміт жоқ, енді көресіз деп. Енді уақыт өте келе дұрысталып кетер деп айтқан. Шүкір, сәл-сәл аздан болса да жаны кіріп. Ал сені аяғыңнан тұрғызған қандай күш? Әрине саған сыртқы ата-анаңның, әлде ата-анаң үшін тұрдың ба, әлде өзің үшін қандай күш арқылы сені жетелеп осылай тұруыңа ықпал етті? Ата-анам айтқан сөздері шығар, әрдайым жігерлендіріп отыратын еді. Ата-анаң туралы айтып берші. Анам негізі ол дәрігер, бірақ қазір денсаулық жағдайына байланысты үйде отыр. Сол кезде мені баққан кезде жұмыстан қалған, содан кейін өзінің денсаулығы нашарлап жұмысты қойды. Мен қасында болды, мен барлық жерім жыбырлаған менде маған отыруға болмайтын еді, мен өзім жаңағы тұра алмайтын едім, маған көмек керек болды. Жуынған кезде де қай жағдайда болсын. Сосын әкем ол жеке кәсіпкер, мал шаруашылығымен айналысады. Барынша көмектесті, барды аяған жоқ. Емделетін уақытында Астана қаласына келіп тұрды әрдайым. Мысалы, менде бір жаманы былай болды да, үнемі сыныптастарым, құрбыларым келіп тұратын еді маған. Маған қиын сол болды. Неге? Маған, мысалы, мен түсіндім ішінен, мен онда олар сияқты емес екенін түсіндім. Себебі, мен олар үшін қуанатын едім. Бірақ соның ішінде неге мен олай болды екен деп ойладым. Неге менің басымнан болды деп ойладың ғой? Мен не істеп қойдым осындай беретіндей деп ойладым. Кім велосипедтен құламай жатады? Олардың барлығы олай болып жатқан жоқ қой, неге мен олай болдым деп сұрайтын едім. Тіпті ата-анам да айтатын еді, біздің қызымыз осындай болатындай, біз не істедік екен? Не жаздық деп ойладым. Не жаздық деп ойладым. Ал бірақ сен сол сынақ арқылы белгілі бір дәрежеде өмірді түсіндім дейсің ғой. Сол туралы айтшы. Иә. Мен өмірді жаңағы тұрдым аяғыма тұрған менде, мен бір жылдай дізерлеп отырып тамақ ішетін едім. Үстелдің қасына дізерлеп тұрып тамақ ішетін едім. Құрбыларым келеді, қонаққа шақырамын ғой оларды. Қонаққа шақырамын, анам барлығын әзірлеп береді, мен жалғыз басым дейді ғой, үйде жалғыз болғасын. Келеді, тіпті есімде туған күнін жасап едім, туған күнін жасадым. Ол кезде тұрдым аяғыма, бірақ барлығы отырғышта отыр, мен зерлеп тұрмын қастарында. Содан, бірақ менде мысалы әлі күнге дейін қиыншылықтар бар. Денсаулығыма байланысты. Мысалы қазір темір тұр, бір жаманы алмайды. Бірақ сен соған бәріне қарамастан аяғынан нық тұрып, мен жатқан кезде 3-4 жыл төсекке таңылып жатқан кезде жетпеген нәтижеге қазір жетсем, ұмтылсам деген ниеттерім бар. Мен аяғыма тұрсымен менде бір мақсат болды, мен ол кезде журналист болғым келетін еді қатты.
сабақтан қалып қалдың қанша уақыт? Иә, сабақтан 7-сіннен 10-сыныққа дейін сол қалып қалдым, сабақтың көбісінен. Сол аяғыма тұрғаннан кейін де болмайды деді. Бірақ анама айтпай, маған болады деп барып, дәрігерлерге жалғызып алып, бір ұрысты естіп алып, оларға көнбей, жоқ, мен барым керек. Мен сол кезде түсіндім, мысалы, достарым келеді, мен қалып жатырмын олардан. Мен қашырым кем деп ойлайтынмын. Сосын мен оқуым керек, қалайда бәріне жетуім керек. Мен керісінше, жоқ, саған болмайды, болмайды деген барлығын жасайтын едім. Керісінше мен оларға, мен олардан да жақсы істей алатын дәлелдегім келіп тұратын еді. Қазірде де солай. Мысалы, мен ЕНТ-ны жақсы дайындалдым, ЕНТ-ға жақсы тапсырдым. Журналистикаға түсем деп мақсатпен келдім Астана қаласына. Журналистика мамандығына... Мақсатыңа жеттім. Иә, жеттім. Грант иегері атандым. Шүкір. Мысалы, қазір өзімді дамытуға көп көңіл бөлем. Қолым дұрыс, ота жасағаннан кейін де қолым жаңа әлі күнге дейін кетіп тұрады. Себебі оң жақ қолымды, оң жақ аяғымды әлі күнге дейін дұрыс сезінбеймін. Арқамды түгел сезінбеймін. Сол үшін мен бассейндарға барып тұрамын үнемі. Себебі оны әрдайым қалыпқа келтіремін. Ағылшын тілін оқиын, гитара курстарына барғам, саусақтарын жақсы істеу үшін, өзім дамытуға. Содан мысалы мен торт пісіргенді ұнатамын. Өзім тамақ пісіргенді қатты ұнататын адаммын. Соның ішінде торттарға көп көңіл бөлемін. Тәтті тоқаштарды, торттарды пісіргенді қатты ұнатамын. Сонымен қатар өзім сүйікті мысалы. Өзіңде тәтті қысым құралай, тоқаш сияқты. Қазір әңгімеміз жарнамадан кейін жалғастырайық. Жарнамаға кезек берейік. Құралай, сенің әңгімеңді естіп бойыңдағы кішкентай болсаң да жігеріңе, қайратыңа ерекше тәнті болып отырмын да, бізге байланысқа шыққан көрерменіңіз бар екен, тыңдап көрейік. Сәлематсыз ба? Сәлематсіз бе, бақыт әйел бағдарламасының ұжымы. Сәлематсіз. Құралай сіңірім, менің есімім Толғанай. Мен де ана Құралай сіңірімнің басында өткен жағдай менің басымнан өткен. Иә, Толғанай. Толығырақ айтып берсеңіз, Толғанай, сіз қалай жеңдіңіз? Өкінішке орай телефон байланысы үзіліп кетті. Жалпы, Құралай, төсекке танылып, шарасыз жатқан адамдар үшін қандай бір айтар сөзің бар ма? Айтшы, жаным. Ең бірінші айтатыным, ешқашан үмітін үзбеу керек. Себебі, үміт үзілсе, адам өзіне жаңағы ары қарай. Адамның бәрін өзің қолында дейсің ғой? Иә, адамның өзің қолында. Тіпті төсекке танылған жағдайда да ол жағдайдан шыға болады деп айтқым келеді. Ең бастысы үмітіңді үзбей, өзіңді ары қарай аяққа тұру үшін барлық қолдан келген әрекет жасау керек. Мысалы, мен өзім сол аяққа тұрайын деп барлық жаттығуларды жасап, дәрігерлердің айтқанын жасап, соның барлығын істейтін едім. Оған қоса менде күш-жігерімді оятқан ата-анам болатын. Ең бастысы жанымдағы адамдар, туысқандарын барлығы қолдап демеу болса, онда кез келген нәрсені жеңуге болады деп ойлаймын. Сенің екі жыл оңай уақыт емес та? Екі жыл деген енді өте ауыр уақытта. Сен өзіңнің санаңнан ол күндерді өшіріп, еске алғың келмейтін шығар. Сол кездерде төсекте жатқанда үмітің үзілген сәттер болды ма өзіңнің? Әрине болды, көп ойлайтын едім, неге олай болды екен деп. Себебі көру қиын болды, ата-анам маған барлығым сүркеп қарайтын көру қиын болды, ата-анам уайымдайтыны. Ата-анаң үшін қабырған қайсысына сонды? Енді анаңа не айтасың эфир арқылы? Анама, анам кез келген мадаққа ең жақсыға, ең барлық қандай рахмет айтсам да, мен алдындағы борышымды өтей алмайтын шығармын мүмкін. Қандай жақсылық жасасам да, өмір бақи қарыздар болам деп ойлаймын.
Сенің борышыңды өтегенің, сол сенің бақытқа кенелгенің, өз қатарынан қалмай, алдыға жетістікке жеткенің деп ойлаймын. Сол күндерің үшін анаң саған шексіз риза болатын шығар деп ойлаймын, Құралай. Бізге байланысқан тағы да көрерменіңіз бар екен, тыңдап көрейік. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз байланыстасыз. Құралайға тілегімді айтсам дедім. Құралай, сен дұрыс істейсің, өте мықты қыз екенсің. Саған денсаулық тілеймін, бұдан да денсаулығыңды сақтап күт деп айтар едім. Болашақ анасың. Бұл арасында дағылың саған сынау шығар, содан сен өтіп тұрсың. Енді бақытты болуыңды тілеймін өзіңе. Жақсы жар кездесің деп тілеймін. Өзінің орындалған журналист болғың келген арманын орындалсын деп тілеймін. Рахмет айтып тұрсыз. Рахмет сіздерге көп-көп. Иә, Құралай, жалпы бүгін артық салмақ туралы айтып қалдық қой. Шынымды айтайын, сол артық салмақтан қол аяғымыз сау, деніміз сау болып жүріп, артық салмақтан арылсам деген арманым үшін өзің алдына шын айтам, қатты ұялып тұрмын. Денсаулыққа жететін ештеңке жоқ та, ең бастысы деніміз сау болып, бала шағамыз аман болып жүргенде, бұл бір еркелік сияқты, есірлік сияқты сезіліп тұрды. Дәл саған солай сезілетін шығар. Мысалы, мен кез келген қиындық болған жағдайда, тіпті мен кей кезде ұмытып қалып жатамын, осындай күн болғанын, адам болғасын ұмытып кетесің ғой. Мысалы, кейбір болмайтын нәрсеге көңілін түсіріп, бір нәрсе сәтсіздік болып қалса, ой, мен не болып кетті деген сияқты, өзім көңілім толмай, неге осылай деп мысалы ойлаймын да, неге осылай жаман бола береді менде деп. Сол кезде анам айтты, анам үнемі есіме түсіреді, Құралай, сен неге олай деп ойлайсың, сен деген сондайдан өткенсің, ол саған не тұрған деп. Шынымен де өмірде мысалы мен ауруханада болған кезде менен де жағдайлар нашар балалар болған. Себебі мен ортопедия бөлімшесінде жаттым, ол жерде көбісі мысалы аяқ қолда жоқ деген сияқты. Сол кезде мен өзімді жоқ, мен олардың қасында қол аяғым сау екен ғой деп ойлайтын едім. Менде бар ғой, неге мен шүкіршілік жасамайын деп. Адамдар көбінесе сол кішкентай нәрсеге шүкіршілік жасап, сол кішкентай нәрсе алдыға жетелеп бізді. Мен соны түсіндім. Мысалы қазір не болса да, азғантай кішкентай жақсылық болса да, соған шүкіршілік етем, рахмет айтам соған. Мен әрбір күнім үшін рахмет дейм. Сол күндерде жаңағы артық салмақ сенің бойыңда пайда болмас үшін анаң сені басқа тәсілмен тамақтандырған екен. Ол кезде мен төсек тамып жатамын ғой, артық салмақ қоспасын деп. Сол кезде мен қиналушы едім. Сол кезде мен ашуланатын, неге маған дұрыс бермейсіңдер. Мен тәтті тамақ жегім келеді, еркелейсің ғой жаным ау. Ол кезде ертең тұрған кезде маған рахмет айтасың деп. Шынымен де көп тамақтар бермей, майлы тамақтар бермей, уақытымен тіпті теледидарды қосып қояды, соған қарап жататын едім. Және планшет алып берген сол кезде, сол планшетке теріп, кейін қолым жыбырлаған кезде планшетпен теріп, жаңағы түрлі шығармаларды жазып, редакцияларға жіберетін едім. Содан үйде жатып мен түрлі шығармашылық, жаңағы шығармай байқаудаларына қатысып, сол жақтар жеңіске жетіп, мысалы журналистикаға түскен кезде біздер портфолио дайындауымыз керек қой. Соған алдын ала, мысалы үйде жатып та дайындала берген. Бізге байланысқан көремен бар екен, ол кісіде дәл сенің диагнозың сияқты аурумен ауырыпты. Қазір тыңдап көрелік. Сәлематсыз ба? Алло. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Айта беріңіз, біз тыңдап тұрмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Есіміңіз кім? Менің атым Әсем. Менде осы аварияға түсіп, осыдан 4 жыл бұрын операция жасалды еді омыртқама. Менің артымда жаңағы темір тұр, өте қиын сынақ. Оны тек қана адам өзінің басына түскен келді ғана, сол адам ғана білін алады, оның қаншалықты қиын екен. Оның анаңа қаншалықты қиын екен. Жаңында бауырларын сені көріп қаншалықты қиналатын, сол адам өзінің басына түскенде ғана біледі. Саған сені құттықтаймын, сен ол қиындықты жеңіп шыққан екенсің. Сен үшін өте қатты қуаныштымын, потому что сол жағдай қазір менің өз басымнан өтіп жатыр. Менің сұрайын дегенім, қандай
ем алдың, қай жерден барып алдың, бір физкультуралық жаттығулар бар ма? Мен қазір орнымнан тұрдым, мен де бір жарым жыл төсек тартып жаттым, бірақ өзімнің жігеріме байланысты әке-шешемнің қолдауының арқасында ходуновқа тұрдым, ходуновпен жүріп жүрмін. Жарайсыз, Әсем, берілмеңіз. Иә, үмітіңізді үзбеңіз. Қандай ем дейді ғой, емнің ішінде көп нәрсенің негізі шектелген. Мысалы, қазіргі күнге дейін мен иіле алмаймын. Темір тұрғандықтан ауыр салмақтар көтеруге болмайды, 2-3 килограммнан артық көтеруге болмайды. Өз өзіңді қадағалап жүруің керек. Иә, қадағалап жүруің керек. Мысалы, басында 10 минуттан артық отыруға болмайды деген. Қазір 1 сағатқа дейін. Қайда емделдің? Мен ана мен бала орталығында емделдім 18 жасқа дейін. Онда физикалық жаңағы гимнастика дейді ғой. Астана қаласында, ана мен бала орталығында сонда гимнастика берген, бассейнге бару пайдалы деген. Массаждың өзінің түрі бар, әдейі арналған. Себебі оған қатты жасауға болмайды, темірді қозғап жіберуге болады. Әйтпесе қатты жасаса. Құралай, бүгінгі әдемі әңгімең үшін, әсерлі әңгімең үшін рахмет. Барлық жаңағы өзің басыңа түскен сынақтан құлан таза айығып, ауруынан арылуыңа тілектеспіз. Біз бүгін сені жылатып, жұбату үшін шақырған жоқпыз. Сені тыңдап, сенің әңгімеңнен қаншама төсекке танылып жатқан, қаншама аурумен күресіп жатқан, қаншама адамдар орнынан тұруға үміт жақсақ деп ойладық. Олар осы арқылы өздерінің көкірегінде үміт сәулесін жағып, мен де орнынан тұра алады екем ғой, мен де аяқтан тұрады екем ғой деген сондай нәрсе жеткізгіміз келді. Егер біздің сол айтқанымыз орындалса, ол сенің де жеңісің болмақ. Сондықтан саған, сені осындай тәрбиелеген ата-анаңа үлкен рахмет айналайын. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Әр күн сайын 15-20-да Бақытты әйел бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар.